ассалаумағалейкум қадырменді көрермендер бүгін мінекей жаздың бір жаймаш уақ күнінде сіздермен тікелей эфирде көрскенімізге қуаныштымыз маңызды мәселенің бүгінгі қонағы өздеріңіз жақсы білетін халқымыздың қалаулы ұлы қазақстан республикасы парламенті мәжілісінің депутаты қоғам және мемлекет қайраткері бекболат тілеухан ағамыз келіп отыр аға асыл студиясына қош келдіңіз Қалық бүгін таңертеңнен бері қарай жалпы көзі қарақты көрермендеріміздің барлығы бекболат келет деп сауалдарын жолдап жатыр өте көптеген сауалдар келді ә, жан жақты сауалдар кеп жатыр Үм, бұл енді бір қалықтың жүрегінің дүрсілі жалпы бір елдің алдындағы халықтың қамын ойлап жүрген адамдарға деген ә, сауал жүректерді кернеп тұр екен сол дүниелердің бәрі біздің студиямызға ақтарылып келіп жатыр қуаныштымыз аға енді қазақ айтады ғой ауырып тұрдым аунап тұрдым дейді ә, осы індеттің әсіресе бір алғашқы дүмпуі басталған кезде сіздің ауырғаныңыздан құлағдар болды жүз ә, мыңдаған адамдар дұға қылғанынан да куәгерміз жалпы ел басына келген індет сізді де бізді де енді айналып өткен жоқ осы әсіресе аурудан кейін бір еңсемізді тіктеп елдің алдына шығып отырғанымыз бірінші рет иә үлкен студияға шығып халықпен қауышып жатқанымызға Әуел аллаға сан шүкіршіліктер болсын мақтаулар айтамыз екіншіден елдің дұға тілегіне батагөй көңіліне ризашылық білдіреміз өйткені елдің батасы бата менен ел көгерер деген үлкен сөз екен ел біздің жанашыр ағайындарымызға үлкен рахмет айтқымыз келеді мінекей біздің бір ауыз өтінішімізді жерге тастамай бүгінгі көрермендерімізбенен сұхбаттасуға әңгімелесуге пікірлесуге келіп отырсыз қалайсыз аға қазір денсаулығыңыз ассалаумағалейкум ағайын көрермендерге ерекше сәлемімді айтам. тәңірдің бір бейбітшілігімен мейірім шапағаты болсын елге де жұртқа да рахмет жылы білдіріп жатқандарыңызға Ғым, ауырып тұрдық қаунап тұрдық бірақ оңай болған жоқ тек қана біздің қасымызға келген біздің басымызға келген індет емес бүкіл ел бүкіл планета адамзат бұл нәубетті бастан кешіріп жатыр мінек көріп отырсыздар бұл індет ә, сен байсың қарасың кедейсің қансың деп отқан жоқ жалпыға бірдей келген індет тіпті жас демей бірдей келген бір о адамзатқа келген бір ала бір басын қазақтың да басына ғана емес пәлемге төніп тұр иә бүкіл адамзат осы індеттен жапа шекті бірақ енді өзі анау кейде өзі қоғамның ішінде болғанда ана құдықтың ішіндегі құрбақаға аспа теңгедей көрін деген сияқты өзі маңайымызға қарап өлшейміз де кейбір нәрсеге біздің құлашымыз жете бермейді ғой бірақ осы айрықша бізге бір ауыр тиген сияқты көрінеді қазаққа ма өте бір ауыр тиген сияқты мұқа қандай бір аяулы адамдардан айырылып қалдық сол кез мен үшін бір өте бір ауыр кезең болды сайрамбай досым өмірден өтіп кетті мысалы үшін өте қазаққа керек адам еді өте керек адам еді олд енді жай әл былай мал шеф, деп білетін шығар кәсіпкер деп білетін шығар ол селекционер еді ол қаншама адамға жұмыс беріп отқан адам еді шаушен ортал жаңаы шаруашылығын жүргізіп жатқан оның сөйлеген сөзі бір қазақылығы бойындағы оның жалпы көпке деген мейірімі қандай азамат еді шіркін бір жағынан енді қазақ халқына көңіл айтып отырсыз ғой өйткені ардақтыларынан ажырады әр әулетте ауырмаған адам жоқ бірақ сол ауырған адамдардың ішінде де бір аяулы адамдар өте көп кетті мысалы қарасаңыз жаңағы сіз айтып отырған сайранбай секілді адамның өмірге келу үшін әке шешесінің ә, ә, тәрбиесі қоғамның оған сіңірген еңбегі инвестициясы бір да бір күнде бір құмға кірген су сияқты болып кетті ғой шіргінай әбдіғаппар сманов иә мына рухани дін саласындағ ой шіркін ай керек ақ еді керек ақ еді жаңағы закария баласы деген асқар дейтін інімізан бір құдам жақсылық ағам шіркін ай жақсылық үшкемпіров енді нағыз қазақтың туын биікке көтерген бұл өзі... дер енді алпыстан асқан дер шағы еді жақсы ондай кішіпейіл ондай бір жаны жайсаң ондай бір адам біз Өз көп кө, өзі қазақта үлкен халық емеспіз ғой бірақ осы жахаң ағамыз сияқты адамдар көп емес еді бір енді өте бір, бір күйзеліске толы осы кезең болды мәселен жақсылық үшкемпіров ағамыздың осы студиядағы орны ерекше неге дегенде олимпиада чемпионы әлемнің үздік балуаны ардақты ағамыз кәсіпкер екеніне қарамастан қай уақытта аға сіз қажет болып тұрсыз осы жерде бір ауыз сөзді қазаққа сіз айтуыңыз керек дегенде бір аға бәзінбейді бір тартынып кез жоқ бір өмірден өтіп бара да осы асыл арнаның ана есігінде тұрған қараулына дейін жүрегі ауырып көзіне жас келіп жылады себебі неге десек өте қарапайым адам еді қазір ондай адамдар жоқ дейді кейде олимпиада чемпионы болмақ түгілі олимпиада чемпионының көршісі болсақ көтере алмай қалып жатамыз ғой иә сондай азаматымыздың үлгі болып жүрген өнеге болып жүрген адамның да кетіп қалуы былайша айтқандағы кейінгі буынға әсіресе бір үлкен ана бір орын бар, толмас өкінішті әбдірахман өлгенде абай отырып қалады ғой абай отырып еңсесі көтерілмей қалған кезінде қиясбайдың келіп айтатыны бар ғой абай аға мына халқыңыз қиналып жатыр халқыңа халқыңызға сіз көңіл айтыңыз халық әбіш дейтін әбдірахан дейтін ұлынан айырылды деген кезде әй қиясбай ей дейтін бір сөз бар ғой и тұрсын жұртбае жазады бұны сол сияқты біз бар ғой мен сіздерге көңіл айтамын ба сіздер маған көңіл айтасыздар ма білмеймін бір бірімізге көңіл айтып жатырмыз жақсылық ағам бар сайранбай досым бар әбдіғаппар бар асқар бар кеңес дүйсекеев бар ойбай ой, ой, бәтпенов фаған бар ой шіркін ай ай керек ақ ай шіркін ай керек ақ еді осындай адамдар шын қанжылайды енді бір өзі бір кезде бір ә, кім қауымға берген жаза сияқты да көрініп қалады кейде бар ғой ә, әр нәрсенің қадірін білмеген кезде осылай ба, болып ой сұрақ қалады ма біз. Ә, осы бір сол кезеңдер ә, маусымның аяғы шілденің басы бір көзіміз жастан құр кез болды ғой оның үстіне адам зәресін алып сендер ауырдыңдар жай ғана ауырған жоқсыңдар тура бір қылдың үстінде тұрғандай әні міні кетіп қалатындай көрініп мен өзі ере ауырмағанда жақсы болды н иә бір коронавирустың лентасын қидық қой біз иә сонда қарап отырсам тура сол кезде мен ауырып жатқан кезде өстіп топырлап қайтыс болып жатқан жағдада мен шыамай қорққаннан мен де өліп кетермін деп ойлаймын өйткені психологиялық псисым қатты ғой қа қатты қатты әсер етеді кейін айтқанда ойпырмай аман қалыппыз ғой деген ой келіп өзі шүкіршілік сіз бір әңгіме айттыңыз ғой осы ауырып жатқан кезімде бір медсестралардың келіп бір жылы сөз айтқаны бір көңілге демеу болды демеу бір болды. осы адамның қазақтың көңіл сұрау деген дүниесінің бір маңыздылығын ағы еске ала аласың ба осы нәрсені мен елу төрт жасыма шейін остп қатты ауырып көрген жоқпын әртүрлі аурулар болды өтім операция жасады ссақыр үшегімді алдырдым андай жерде бірдеңе бір сынған шыққан болды сынған шыққан деген сияқты бір азды көпті аурулар болды бірақ мұндай мен ауруды басыма кешікіп көрген жоқпын сол кезде көңіл сұрау дейтін нәрсенің мәнін мен осы жолы түсіндім болмайтын нәрсе келіп бір медсестра келіп бекболат аға сіз мықтысыз ғой сіз шыдайсыз дегенде жай айтып жатыр екен деп айтсам екіншісі үшіншісі соны айтқан соң ауа жетпей жатқан кезде ұяласың кәдімгідей қой жинақталмасам болмайды деген сияқты оң жағынан жатсаң да дем жетпейді сол жағымнан жатсам да дем жетпейді екі бетімен жатсам да тұншығамын сәл бір бір осы бір отыз бес қырық градус недеде көлбеуде отырасың демді аз аздан алып шығарасың көп алуға өкпе жарамайды деген сияқты осындай бір нәрселерді басынан кешкен кезде енді оның үстінде тура сол кездерде мен ауырған кезде астанада күн ыстық болды нұрсұлтанда күн болды сол кезде аяғына боти киіп алған үсті басына скафандр киіп алған демалған кезде көзінде көзілдірік бір буланып бір құрғап -булан, бір буланып құрғап тұрған қарындастарым медсестралар өзіен қазір көшеде келсем танымаймын андай киіммен жүр аттары есімде бір жанар дейтін қарындасым болды шынар мәденоа дейтін бір жаркенттің қызы болды бір семейдің қызы болды бір шонжыдін бір бала қыз бала болды енді сұрап жатқан соң солар келіп солардың еңбегі солардың жаңағы ағалаған қызметі ә, көз алдымнан кетпейді мен білмеймін оларға қандай алғыс айтарымды елу адамға жетпіс адамға бір екі ақ екі ақ ек ек жаңағы медсестра жүгіріп жүрген жүгір жағдайлар болды үлкен сынақтан өтті ғой қоғам сол yeah. кезде енді бір кезде жаңағы қадірін білмей бір тілдеп жатқан кезде шыдап жатқандар болды мына жақта бір кісі қайтыс болып жатыр ана жерде көзінің жасы мөлт мөлт сығып алып жаңағы қыз бала оған шок қой стресс қой осындай кезеңді бір бастан кешірдік осындай кезеңді бастан кешірдік енді алла қайырын берсін алла осы індеттің бетін әрі қарай аулақ қылсын бірақ оңай болған жоқ аға мында бізге тікелей эфирде планшетке өте көптеген сауалдар келіп жатыр мен нұрсұлтан қаласынан жазып отырмын сауалым бекболат ағаға дейді сіз жа, адамдардың бір біріне көңілі туралы айтып жатырсыз дейді mm -hmm. соңғы уақытта біз бір бірімізге қатыгез болып кеткен жоқпыз ба біз бір бірімізге мейірімімізді түсірмей мейірімімізді түсірмейтін болып кеткен жоқпыз ба осының себебі неде дейді аға сіздің өзіңіз елу төрт жасқа келгенде көңіл сұрау дегеннің қандай қымбат құнды дүние екенін сезіндім отырсыз ал бір қазақтың бір руханиятында жүрген ә, салтын дәстүрін ә, ата дәстүрін адами қарым қатынасын білетін адамның өзі кейбір жаңалық ашқандай осындай жағдайдасыз ал енді мына нұрсұлтан қаласынан хабарласып отырған кісі айтады қалай осыны себебі неде қалай ажыратамыз көп негізі бұл дәстүр деген Осы уақытқа шейін талай мен ана карантин концертті бастағанда осы сөзбен бастадым бар ғой дәстүр бір өте консервативті нәрсе Үм. кейбір нәрселерді біз даже мағынасын түсінбейміз оны тупа орындайсың болды істе деген нәрсені ешқандай көзсіз вот ата бабаларымыз істеген бір нәрсеге осылай істеу керек деген сияқты бір ә, ана құрмет ә, орындауған бір міндетті деген нәрсе деген сияқты бар ғой абай айтады ғой жаңағы ақсақал айтып йткен болса мейлі солай тақыл сенбей сенбеңіз аят хадис емес о қанша келсеңіз деген сияқты кейбір нәрсеге бір абсолюттік нәрсе ретінде қарау арқылы ә, біз өздік ұлттық негізімізді сақтаймыз ал мәнінде осы бір, нәрселерде бір әрзен, мен нәрселерді мана, ә, бөзі, ә, да болып, бір еркіндіктер жаңағы ұятмен деген нәрселердің шығуы сосын мынау заманауи боламын деп өзі дәстүр де қалыптасып жоқ заманауи да болып жартпайды бір шөре шөреде қалған жағдайда үм, бір осындай бір дүбәрәк күйге шығып қалатын жағдай болады нәтиже шықпайды ол кезде нәтиже шықпайды шынында да қаталдығымызқ әсіресе ол біздің қаталдығымыз жауапкершіліксіз біздің әсіресе әлеуметтік желінің дамыған кезінде айрықша көрініп жатыр иә біз енді кейбір нәрсе таяқты жеп жеп алып уже ет үйреніп кеткен адамдар болады кейде бірақ кейбір шын көңілмен бір келген өзінше бір ақ ниетімен келіп тұрған кезде жаңағы бір адам бір жүріп келе жатқан кезде екпіндеп жүріп келе жатқанда алдынан бағана сен айтпаақсың алдынан бір шыны есік бар ғой мөп мөлдір ешқандай бір немен қапталмаған не, әйнектен жасалған әйнектен жасалған есік болады сон, ғой соны ағызып айдап келе жатқанда бетіңмен соғыласың ғой сол кезде бір қарсы удардан нокаут алған боксер сияқты бір мүйіз мүйізі бұқалған ана бұғының бұ, пә пәйкесі сияқты басын шайқап қаласың ғой тура сол сияқты кейде адамдар ана адамның өлшемей жан жарылайтын, ауыр сөздер айтып оның аяғы бірін бірі жек көруге апарып кез келген жек көрініш бұл ауызбіршілікке бірлікке ұлттың тұтастығына түсетін үлкен бір енді жара ол өте бір қиын нәрсе өзі бір атын қалатын көңіл деген сияқты соншама бірінің көңіліне қарамау онымен ой сәйкес бол сәйкес келмеген үшін аямау дейтін нәрсе қазір ерде бір бір порядок дейді ғой аға біз сонда мынау ковидтің келуімен індеттің келуімен қаншама жақсы адамдарымыздан ажырадық көбіміз төсек тартып қиналдық былайша айтқанда енді өмірімізге бір басқаша көзбен қарайтындай жағдайды басымыздан өткердік енді біз сонда да әлі бір бірімізге мейірімді болу керек екенін бір бірімізге қатыгез болудың қандай ауыр екенін толық сезіне алмадық па сонда осы кезде өйткені былай жаңа сіз айтып отырғандай жан жағымызға ақпаратқа адамдарға қарасақ әлде бір көршімізбен аузымызды толтырып сәлемдесе алмайтын сияқтымыз әлі де сол ауырған кезде туысқандарымызды іздеп немесе карантин кезінде жақындарымызбенен бетпе бет отбасы -бет, ошақ қасымызда отырғанменен бір біріміздің жүрегіміз көңіліп, бір біріміздің бір уайымымыз не бір бірімізді қайтсе қуан қуантамыз деген сияқты бір қадірлі қасиеттерді екшей алмай жатқан сияқтымыз мысалға мына астрономияда мынандай бір ұғым бар планеталардың шеруі дейді мысалы мына парад планеты мысалға бір Ө, сызықтың бойына планеталар кейде қатарынан қатар келіп қалады о жүз 100 жылдарда мың жылдарда бір болады сол сияқты дәл қазіргі кезді қарасаң адамзат баласы бір біріне жақындап кеткені сондай бағана планеталардың бір сызыққа келгені сияқты адамзаттың мүддесі мен арманы да бір болып қалған сияқты yeah. Аны африкадағы қара нәсілдінің америкадағы сары адамның қызыл терінің немесе Азияда қысық көз адамның бәрінің мақсаты бір мүдденің үстінде сияқты бәріміз бір планета кілт тоқтады mm -hmm. адамдар бір тоқтап сыртқа шығалмай қалды бәріміз бірінші байлық денсаулық екенін ұғындық осы кезде де біз артымызға таразылап әй тұра тұр. ең бірінші кезекте технологиялық дамыған жақсы бірақ адамгершілігімізді аяқ асты қылып жатырмыз ау осы қасымдағы жарымның қас бағы қандай соның қандай қайғы мұңын бөлісе алмай жүрмін немесе осымен сыртта дүние табам деп жүргенде жарым үйде балаларменен басы қатып осы бір бақыттың дәмін тата алмай жүрген жоқ па немесе мына қызым оқып жатыр деген кезде соның бір керемет бой жеткен болуына мен тұғыр жасап бере алмай жатқан жоқпын ба ұлымның жарайды ә, астына көлік әпердім немесе соны қалаға шығарып салдым бірақ соның досы қандай деген бір құндылықтарды ойлай алмай жатқан сияқтымыз әлі енді сізге қалай байқалады енді ондай адамдар мүлде жоқ деп айтпаймыз ғой баршылық қой бірақ негізгі негізгі дені осылай адам анау білесіз ба жауап дейтін нәрсе бар адам жауапкершілікті мойын алады адам хақы дейтін нәрсе бар міндет дейтін нәрсе бар хақ талап етпекке міндет орындамаққа сол кезде кез келген адам өзіні бір сұрақ қой керек мен кіммін мысалы сен кімсің әйеліңнің күйеуісің қызыңның ұлыңның әкесісің көршіңнің қоңсысың нағашың жиенісің женің нағашысың осыған байланысты тек қана енді қазақстан республикасының азаматсың қалай тағы да айтсақ екен осы асыл арнаның жетекшісісің соған байланысты адамның хақың бар хақың сол мысалы мемлекеттің азаматы ретінде мемлекеттен сен көк паспорт арқалы жүрген сен германияда жүріп түркияда жүріп адасып кетсең елшілік сені іздеуге міндетті ал енді сенің сол ал бетала ал шетіне ел шетіне жау түссе қол қолыңа қару алуға жұмыс істесе соған салық төлеуге міндетсің. сенің міндеттерің бар сондай ақ сенң хақың бар сол сәтте әке алдында хақың бар алдында міндетің бар осы міндет пен хақтың арасын ми батпақ алған кезде дүние ойран болады hmm. анау әке әкелік хақын білмей міндетін білмей хақын ғана талап етсе болмаса әйел де сөйтсе дүние ойран болады өйткені орыстың бір ертегісі бар ана құймақ шыққан дейтін бар ғой екеуі дос болыпты содан жаңа жерде құймақ тамақ пісіріпті отын тасты бір күні жаңағы жерде тышқан көтеріліс жасайды жаңағы жерде мен қашанғы нетемін тауға барып жаңағы отын жинаймын болсаң қасына тұрасың да суға бір кіресің де ол оңай сенікі менікі қиын давай сосын жаңа жерде құймақ отын тасын деп жұлым жұлым болыпты тамақ пісірем деп суға күйіп тышқан осындай жаңғ жетіп қатты житпат деген сияқты әр нәрсенің өзінің орны бар мен істеген нәрсені сен істей алмайсың сен істеген нәрсені мен істей алмаймын мен қанша жерден траштансам да қанша жерден етсем де да, қазір менана жерге барып заводқа барып токарь бола алмаймын сол сияқты менің істеген нәрсемді ана бір керемет майталман адам істей алмайды әркімнің өзінің істейтін нәрсесі бар осы жаңағы өзінің орнының өзінің қадірін білген адамнан айналайын деп пайғамбар саллаллаху еслам бекерден бекер, бекер ә, өзінің орнын білген адамға алланың рахымы жаусын алланың рақымы жаусын дейді өзінің орнын білу деген сөз орнын бұл тек қана орнын білу емес өзінің азамат ретіндегі жауапкершілігін сезіну біз жауапкершіліктеміз ертең ана, ана абай айтады ғой ана бір адам жаман болса замандасың бәрі виноват дейді ауыр сөз ғой негізі ана ана жерде көшеде саинада тұр сен виноватсың деген сөз мен виноватпын деген сөз осындай осындай қоғамда мынандай бір жаңа катаклизма болып отыр сен соған кінәлісің мен кінәлімін деген сөз яғни қоғам үшін ана өзің үшін оттаған мал сияқты боласың деп атаның баласы болма адамның баласы бол деген сияқты нәрсе ғой осы бір нәрселердің барлығы қазір иық қиып шығып кетті иы қиы шығып кетті нағыз азаматтар жоқ емес бар небір халықтың қамын ойлағаныс атап айтсақ мысалы жаңағы кім бауыржан сияқты ана оспанов бауыржан сияқты азамат молдақасымов сияқты ана қызылордадағы ан иә иәиә марат сәрсенбаев мұраттар осындай осындай азаматтар жоқ емес тапқан таянған бұл жұмысты бір баю мақсатында емес өз жалпы өзі жұмысты бұл процесстің өзі тіршілік адамды алла тағала құранда айтады сендерді күйбең жаратқан дейді адам баласы міндетті түрде әйтеуір бір күйбеңмен өмір сүреді бірақ бірақ сол күйбенің күйбеңдеп жүрген шаруаң әуелі алланың ризашылығы екінші ұлтыңа халқыңа еліңе жаңағы шапағат тиетін болса сен азаматсың ал ә, өзің үшін ғана жаңағы мал тапсаң өзі үшін ұттаған малдан айырмашылығың жоқ дейді иә қазақтың өзі абай айтады осыны тура сол сияқты ә, тура сол секілді мына қоғамдағы жаңағы әке әкелік рөлін ә, шеше шешелік рөлін білген кезде дүние орын орны бар бір. Қорай. бізде олай емес өкінішке орай біздегі жүріп жатқан нәрсені енді қазір кейбір нәрсені айтсақ бір сынаған сияқты болып қаламыз бірақ енді айтпаса сөздің атасы өледі шығып жатқан киномыздың сиқы білім жүйесінде болып жатқан осы жалпы былықтар оған жаңағы азаматтардың бел шешіп кіріспеуі әркім хакра деген бір ар ғой мен не пәлеме қуырдақ бара ғой менң неше атағым бар анау істесін мынау істесін деген ой осының бәрі айналып келген қоғамдағы осы жаңағы бір қиыншылықтарға келеңсіздерге алып келет. азамат дейтін сөздің өзі ә, былайша айтқанда тұлға дейтін нәрсенің өзі сол осы нәрселерге бейтарап қарамау а бейтарап қарамау деген міндет түрде елдің бәрін жаңа құлағынан тік көтеріп елдің бір ызасын ә, шақырып ә, түңілдіріп ең соңында жаңағы жерде бір крайний ә, бір Ө, болмайтын жаңағы шекаралардан өтіп кетіп тыныштықты бұзып былайша айтқанда аяғы бүлікке қарай бейімдейтін нәрсе бар екінші соны түзетем дейтін нәрсе бар түзету қашанда қиын шөпті жинау қиын ұха yeah. сен айырлап жинайсың оны арбаға саласың оны қоян жон қылып үйесің енді осыны құрта салу бір ақ жағасында лақтыра салсың бұл лап қалады бүлдіру оңай жинау қиын соның бәрін тірнектеп жиналған нәрселер бар осының бәрін жауапкершілік ретінде ұм, бір тарихи тұрғыдан азамат тұрғыдан қараудың қажеттігін осы ковид бізаз абыройымызды ашып кетті айтып жотырмын ғой енді әрине бұл қазақстанның ғана абыройы ашылған жоқ талай елдің абыройы ашылды бірақ соның ішінде бізде жоқ емеспіз бізде бармыз өз ауруын жасырған өледі дейді кейбір нәрсені мойындап алуымыз керек ең бірінші адам мына дертті жазу үшін жақсылап диагнозын қояды диагнозын қойма, қойғаннан кейін барып оның курс лечениесын жаңағы емдеу курсын тағайындайды одан кейін барып та, және рет ретімен әлып береді енді мың жерден сіз шашыңызды жұлсаңыз да қиналсаңыз да бақырсаңыз да ол курс лечения бір курс уақыты болады ол уақыт өтпей адам жазылмайды ана шәйнекті мысалы үшін отқа қоятын болсаңыз ішіндегі судың молекуласы жүз градусқа жетпей қайнамайтын сияқты сіз шашыңыз жұлсаңыз да ол сексен градуста қайнамайды тоқсан тоғыз градуста қайнамайды сол сияқты кейбір нәрселерге сабыр керек болады кейбір нәрселерге табандылық керек болады кейбір нәрсеге жұмылу керек болады бірақ қандай нәрсе болсын бір нәрсе анық керек ол елдің бірлігі енді аға сіздің сөзіңізден шығатын дүние расында да мына ковидтан кейін індеттен кейін біз бір адамгершілік адами қасиеттер деген нәрсені бір қайта таразылағанымыз өтірік емес қазір жан жағымызға адамзат басқаша көзбен қарап жатыр яғни материалдық құндылықтарды біз қанша қусақ бір бірімізге деген махаббат мейіріміміз болмаса ол дүниелердің бізді толық бақытқа қолымыз жеткізбейтін түсіндік әсіресе осы ковидтің кезінде екінші біз енді ә, мемлекетпен мемлекетпен халықтың қауымның бұқараның қаншама бір біріне тығыз болу керек екен бір бірінен алыстамау керек екен бір біріне қарайласып ә, жаңағы ә, бұқара халық билікке сапалы ұрпақ тәрбиелеп шығара алатындай билік болса халықпенен тығыз қарым қатынаста қоян қолтық жұмыс жасайтындай бір қауым болуымыздың маңыздылығын да түсінген сияқтымыз өйткені енді президентіміз ә, ә, тоқаев мырза біз жаңағы халықты тыңдайтын халыққа құлақ асатын билік ә, өкілі болуымыз керек дегенді қазір қадап айтып жатыр ғой енді осы кезде сондықтан ә, көп сұрақтар бар өткір сұрақтар да бар мен ол сұрақтардың ешқайсысын жасырып жаппай бәрін ашып қойғым келіп отыр қазір бір сауалды тыңдап алсақ арасында назарымызды аударып біз сізді тыңдап тұрмыз сауалыңызды қоя беріңізалейкум ассалам қайдан хабарласып тұрсыз мен түркістан облысынан едім рахмет сауалыңызды айта беріңіз бекболатаға ассалаумағалейкум уаалейкум ассалам мұхамеджан ассаламағалейкум мынауйкмслам аллах тағала Сұхреттесін сіздерге енді. Мынау сіздердің көріп экрандан өзім қаты қуанып бамын. Алла тағала отбасыларыңызға амалшылық берсін, иншалла. Ал енді узатып сырап қой, мынау тіл белен қазір әң мен жастардың арасында бір нәрселе шыға, со мен анау ұстаз ма еді. Өңшен мықтылар қазір кетіп жатыр ой өзі. Аз-аз қалт мықтылардан. Соны мына қалған қакурскелеріңіз енді қотса сол болған деп, осы сілдеде бір іне жасалып бар еді мынбеболат ағендай мүмкіні ебермейді ғой енді қазір қазақ отыр жастарға бір жақсы бір насихат айыызшыреден аснені қатайп қалған кісілер түсіне бермейтін сияқты енді өзімнің ойым енді қазір енді болашағымыз жастар ғой бәріміздің ендіиетміздеіеіміз де осы Ә, үлкен рахмет енді ә, есімін сұрап үлгере алмай қалдық ә, түркістан облысынан хабарласып отыр екен бекболат расында бұл жастарға насихатты қазір кім айтады сіздің мына сұхбаттарыңызды оқып отырсам осы бір буындардың көтеретін ауыртпашылығы жайында көп айтқан екенсіз аға мысалға бір ақсақал ақсақал орында жүру жас жас орында жүру деген өте маңызды нәрсе ғой Осы қазір біз жастарға ренжуге даяр тұрамыз ойбай бұлар тәртіпсіз болып кетті бұлар тез ажырасатын болып кетті бұлар өмірге жаңағы жауапкершілікпен қарамайды деп бірақ соған біз үлгі де беріп жартып жатқан жоқпыз ғой енді осы жастарымызға не нәрсені бір түсінсе екен осы бірінші кезекте не нәрсені ұғынса екен ұлтымыз тұрғысынан қоғам тұрғысынан біздің мына құндылықтар ауысу тұрғысынан нені бірінші кезекте түсінсе екен деп ойлайсыз осы жастарға насихат айтқан кезде бізде уже менің кейбір көп құрдастарымның көбісінің немересі бар қазір сн көп жастар біз бала балаларымыздан кіші ғой енді сонда оларға олар олармен бахастанбайсың олармен бәсекелеспейсің олардың жақсы болғанда, бізде мүдделі адам жоқ былайша айтқанда мысалы мен бақытты поколениемін бақытты буынмыз өйткені тоқсан бірінші жылы мен жиырма бес жастағы қылшылдаған жігітпін бақыттан басымыз айналып тәуелсіздік қа, қа қарсы алған адамдармыз ал енді қазіргі жиырма бестегі жігітне тоқсан бесінші жылғы балалар ма тоқсан бесінші жылғы балалар ол ол отаршылық көрген жоқ бірақ әр кезеңнің өзінің бір күрделілігі бар Қү... біздің жағдайымыз сендердің көрі қиын еді деп айтылмаймыз алмаймыз я болмаса бізден гөрі сендердікі жақсы Қү... деп те айта алмаймыз әр кезең әр кезең өз нәрсесі бар бірақ қазіргі кезеңдегі проблема әлдеқайда күрделі күрделі біздікінен күрделі солай сен неткен бақыт едің келер ұрпақ деп қараймын мен болашаққа мен таңырқап деп қасым жаманжолов айтқан сияқты да емес не деген күрделі келер ұрпақ жағдайы шынында да не болар екен деп таңырқап та жасқанып та зәрең ұшып та қарайсың өйткені ешқандай шекара қалған жоқ ұл нәрседе баяғыдағы соғыста бір баррикада болатын ар жағында жау бер жағында дос деген сияқты екеуінің окобы белгілі қазір белгісіз бір шаңырақтың астында отырып сенімен идеологиялық жау адам болады туыс бір құрсақтан шығып отырған адамның көзқарасы сенмен әртүрлі болып жатады сол кездегі мынау ұлт деген нәрсесі бұл мақсаттағы мүддедегі ортақтастық мысалы үшін тіпті кейбір нәрседе ұлт дейтін нәрсенің өзінің бір кейде қыры шайылып кетіп жатады мына көрерменнің көңілінен бір тосын құлағына тосын естілсе де айтайықшы аман тулей, ағамыз қазақ ол қазақ екені дау жоқ бірақ басқарып отыр ресейдің бір губерниясын басқарып отыр екібастұздың мысалы үшін көмірдің өтпеуіне өте мүдделі болды кезінде баж салығын саламыз екібастұздың көмірін ресейге өткізбе деді мысалы үшін ресей мүддесіндеқа ресейдің мүддесіне дұрыс ол өзінің отырған жерінің мүддесін етіп отыр емысалы александр княгиин ағамыз кезінде екі тілді болсын деген кезде александр княгин парламентте тұрып айтады сендер обал жасамаңдаршы шынды. бұл қазақ ай қазір тілін бір приоритет басымдық бермесеңдер бұл тіл құрып кетеді нәсілі орыс болса да нәсілі орыс болса да әділеттігін айтты ал енді соған орыс деп қарамайсың болмаса аман төлеевке қазақ екен деп бүрегін бұрмайсың ғой мысалы үшін жылдар өтіп кеткеннен кейін елистаға барып абылай ханға не ә, ескерткіш қойса мысалы үшін ақылға сыймайды я болмаса амантөлеевке төлеевке екібастызда ескерткіш қоя алмайсың ғ й өліп қалғаннан кейін өйткені мүдде дейтін нәрсе р мүддедегі елдіктегі ортақтастық дейтін нәрсе ол сондықтан ол бір мүддеге жастарға айтатын ақылымыз сол ең бірінші бар ғой бұл елдіктің қадірін білу деп былай жалпылама айтамыз ғой жалпылама айтқан соң мәніне түсінбесе бұл ести ести бір құлағы сарсып бұл нәрсенің мәніне бармауы мүмкін бірақ бір нәрсені жастар білу керек осы жерде қаласыңдар осы жерден басқа барар жер басар тауларың жоқ сен саған емессің басқа бір атын атамай басқа бір ұлттың өкілі емессің отаны жоқ басқасы жоқ басқа жерге кетіп қаламын дейтін адам емессің сондықтан сен жалғыз ақ отаның бар қазақстан осы жердің бай болған, осы жердің берекелі болған осы жерде тыныштық болғанда мүдделі болу үшін ол ә, кез келген тыныштық дейтін ұлы бақыт болатын болса бейбітшілік дейтін ұлы бақыт болатын болса осы бақытты сақтау үшін сол жолда күресу бізге міндет еншекез келген күрес адамнан қажырды қайратты талап етеді ал қажыр қайрат талап ету үшін бұл жердің көсегесін көгерту үшін сен әрбір әр жас өзінің ісінің майталманы болу керек көше сыпырсаң да өзінің сыпырғышыңның керемет болғаны мал бақсаң да өзінің жаңағы майталмандығың ерекше болу керек сен тоқыр боласың ба ел басқарасың ба өлең айтасың ба спортпен айналысасың ба Инженерия мен әсіресе керек болып тұрған инженериямен айналысасың ба ісіңнің майталманы болуың керек Сіңнің ісіңнің майталманы болу үшін ісің күніңде ісіңде бір белгілі бір жүйе болу керек Ақыр жүріп анық басатын әр нәрсені ретін табатын абай айтпақшы ана басы жоғары жарылған мойын төмен қарасаң дүние біткен ретімен әр нәрсенің ретін білген режим ұстаған таңертең сегізде тұрып кешкі сағат жаңағы он бірде уақытында ұйықтап өнімді қызмет ететін осы елге қажетті адам боламын деген мақсатты алдына қойған сондай азамат болған кезде бұл тек қана сенің сол жастардың ғана көсегесі көгермейді бүкіл елдің көсегесі көреді ертең жас жігіт қазір студент болып жүрген он тоғыз жиырмадағы жас жақсы әке болуға дайындалуы біздің жас қыздарымыз қарындастарымыз ертең жақсы ана болуға дайындалу осы елдің көсегесін көгертетін нәрсе және сенің елдің көсегесін көгерткен нәрсең саған да жаман емес жақсы ана болу жақсы әке болу ісіңнің майталманы болу өзі қабілетіңе қарап жұмыс істеу дейтін нәрсе осы бақыт ана әркімнің бір сөз қалады ыыы ә, брежнев дейтін баяғыда ғой болған ба, сол кісінің сұрайды леонид илич айтыңыз бақыт деген неме дегенді айтады да бақыт деген дейді жұмыстан үйге асықсаң үйден жұмысқа асықсаң сол бақыт дейді қарапайым ғана қағ қарапайым ғана қағида яғни сен жұмысқа асығатын себебім қоғамға менің қажетім бар қазір мен осы жерде бір атқарам атқарамын жұмыс атқарамын қазір мына жерге ақшасын аударамын да кірпіш алдырамн да бірдеңе жасаймын е болмаса мынасын бірдеңе істеймін де ертең селектя жасаймын қалмақ қыстаннан сиыр әлып келемін де оны бері қарай будандастырып алып аягөзге жаямын ия болмаса мынна луговойдың бір қойын алып барамын да мына жерге ақтөбеге апарамын сөйтіп тұқымын құ, құ, асылдандырамын деген сияқты бір жұмысыңа асығу я болмаса ертең программа жаңартамын басқаша беремін сабақты математикадан методикамды өзгертемін деп осы түнімен жаңа күнімен істеген нәрсеңді жұмысқа жана жеткізуге асықсаң енді жұмыс отырған кезде үйде жана мыршыңдай балаларым жарым күтіп отыр қазір бәрібір солармен шүйіркелесіп отырып кешкі шәйым құдайдың берген нығметімен жаңағы берген жиім, жеймін солармен шүйіркелесіп отырып деп үйіңе асығы, осы бақыр ол отбасың қазығың кәсібің азығың дейсіз ғой вот аға осы жерге бір нәрсе қосып жіберейін сіздің сөзіңіз менің көкейімдег кейбір ақпараттарды оятып жатыр ә, осы тәлім тренд деген біз кешкі әңгімені жүргіздім мен бір екі айға тақау иә өте көп адам көп кісілерден сұрақтар сауалдар келіп жатты соның ішінде әсіресе жастар сіз насихат айтып отырған жастарменен тікелей сұхбаттастым сұрақтарын оқыдым соның ішінде көп жастар қазіргі уақытта уақытын бір ойындарға компьютерлік ойындарға әртүрлі осындай бір уақытты ұрлайтын дүниелерге жұмсайды екен сонда мынандай бір геймерлік психология деген нәрсе бар екен аға ол да бір синдром адам бойындағы ол қалай десек неге қазір көп жастардың ісі өнбейді тіл үйренетін кезде түк үйренбейді кісімен араласа араласып үлгі алатын жерде үлкеннен қашып жүреді десек жаңа геймерлік психологияның да алар орны бар екен геймер деген енді ойын ғой енді әртүрлі компьютерлік ойындарды ойнайды сол кезде адамда мынандай психология болады екен мен шын ойнап жатқан жоқпын бұның барлығы жай бір дайындық қазір осы бір кішкене бір қайырып қолымды үйретіп алайын біраздан кейін шын ойнаймын шын кірісемін дейді сосын осыған әбден адам қалыптасып қалады ғой енді қалыптасып қалып таңертең тұрып өмірге кіріскен кезде де ол сол геймерлік психологиядан шыға алмайды серьезно әлі бір қатырам, әлі менің негізігі бір шындап жұмыс істейтін уақытым алда қазір бір ә, енді бүгін ше бір уақытым өте берсін бүгін сенбі жексенбіні жай бір өткізе салайын немесе бүгін бір жай ә, осы ә, енді ештеңем кетпес деп ойлайды екен да сөйтіп жүргенде жылдар өтіп кетеді екен сөйтіп жүргенде өмір өтіп кетеді екен ал енді шерхан мұртаза деген үлкен ақсақал атамыз абыз қария сол кісі айтады бізде жастық шақ болған жоқ дейді бізде балалық дәурен болған жоқ дейді Ә, бізде дейді біз сәбиден дейді жігіттікке бірден секіріп кеттік дейді неге сәби болп анамызды әйтеуір емгеніміз есімізде ә, сәби болып қа қадам басқанымыз есімізде содан бізді түйенің үстіне отырды дерменге жұмсады егіс басына салды есейдік есейген елдің әңгімесін тыңдадық солармен бірге кәсіп жасадық ортада А қазіргі жастарда сәбилік кезеңде бар жастық шақ бар бозбалалық жеткендік кезең бар одан кейін үлкендердің өмірін араласатын біз осы бір жас кезімізді дұрыс өткізе алмасақ ертең қырыққа келгенде қамал ала алмайды екенбіз елуге келгенде ел ағасы алпысқа келгенде ақсақал бола алмайтынымыздың себебі жас кезімізді пайдалы нәрсемен өткізбегендіктен болады екен көп адам тіптен соңғы кезде мен бір қариядан мынандай әңгіме естідім мұхаммеджан дейді адам дейді балалықпен де ресми қоштасу керек дейді мен сұрап жатырмын сонда қалай балалықпен ей ә, сен мектепте әліппемен ресми қоштасасың ба дейді сөйтіп ары қарай ана тіл басқа да бір ә, пәндерге өтесің ғой дейді сол сияқты балалықпен бірнеше кезең бар қоштасатын дейді бірінші кезең ә, ұл бала болса сүндеттейді дейді со сүндеттеп тайға мінгізіп қолына қамыш ұстатып елдің алдында төрге шығарып жұрт көрімдік беріп ой азамат болыпсың жігіт болдың деп балалық дәуірменен алғашқы бір официальный дейміз ғой ресми қоштасу оның сүндет той сүндет тойдан кейін кейбір балалар есейіп кетеді дейді әкесінің жетегіне ілесіп анасының қойнында жатқан балалар әкесіне ілесіп еркектердің әңгімесін араласа бастайды дейді екінші кезең ол үйленген кез үйленгенде қазақта үй көрсету деген дәстүр бар дейді үйлендің ал енді келін екеуің үйге келіп үй шәй ішіңдер деп үй көрсету сен азамат болдың енді бір үйдің отауын ұстап тұрасың сен мына жарың үшін үйіңе келетін қонақ үшін ана жақта саған сеніп отырған әке шешең үшін жауапкершілік арқаладың деп үй көрсету бұл балалықпен балалық дәуірмен ресми қоштасудың бір кеші сияқты дейді да енді неге кейде қарасаң қырықтағы жігіттер әлі қылтың сылтың әңгіме айтып жүреді немесе алпыстағы адамдарда бір прикол ұстап өзінің немересіндей қызбенен әртүрлі бір жараспайтын сөз айтып жатады сөйтсек ресми балалықпен қоштаспаған екен да әлі баламен бала болып ұрысып жүргенін көресің баламен бала болып жаңағы ойнап жүргенін көресің баланың әңгімесін айтып жүргенін көресің сөйтсек қазақ дана халық болған қазақ әрбір буынның өзіне сай сәйкес жауапкершілігін арқалата білген міне осы біздің жастарға қазір керек сияқты балам міне мектеп біттің ба енді сен жауапкерсің үйлендің ба енді сен жауапкерсің енді сен ана қатын бала шағаңды да асырауың керек сен үйіңе қонақ шақырып жақсы дастарханмен құрметтеп күте алуың керек деген нәрсені біз бір ә, асын сызып тұрып айтуымыз керек сияқты неге себебі қабырласып жатқан көптеген жас келіндеріміз күйеуім тек қана қасыма қонғанда күйеуім сияқты қалған уақытта біз бір қақысы бар адам емес сияқты сезінеміз дейді біздің көптеген қарындастарымыз бенен, келіндеріміздің көз жасының Ө, тоқтамай жүргендігі ер азаматтар әлі жауапкершілік арқалау дегенді түсінбей жатыр әлі жолдастарымен барып бір жерде бильярд ойнап пиво ішкенді бір өмірдегі бір еркектіктің ә, жігіттіктің көрінісі сияқты көріп жатыр шынту Қын, Қын, айтқында ә, қатыныңменен тату тұрып деп абай айтқандай ә, райс қой жәннат қой үстіңдегі үй дегендей бір әжік күжік әйеліңменен жоспарыңды ақылдасып ә, балаларыңменен қанталапай ойнап солардың қасында ат болып соларменен есіктің алдына шығып қызыңды қыдыртып жүру ер азаматтың нағыз жігіттігінің көрінісі осы екен ғой өйткені сол бала шағаның кім бала шаға асырап жатқан жоқсыздар жастар даме әте сіз бала шаға асыра мемлекетке қызмет етіпватрсызда адамнан қымбат жоқ конституцияда айтыпады дейді адам осының бәрін жасайтын адам ертең сен адама. сен өмірге бала келгеннен кейін ақ сен адам келдің. ертең ол мұнайдан да көмірден де да, темірден де да. қымбат адам сол адам қандай адам әкелдің сен тағы масыл әпкелдің бе Сайқымаза әкелдің бе қаншир әкелдің әк бе жауыз әкелдің бе жақсы адам әкелдің әк бе мейірман бауырмал а келді әке мен шешенің тәрбиесіне байланысты бірақ мейірім өспей көрмей өскен бала ол қоғамға да мейірімді болмайды Қанаға қанағатшылдыққа үйренбеген бала ертең қанағатшыл азамат болмайды сондықтан да дүние күйіп кетсе де ыыы ағайын айтар едім ол әке балаға міндетті түрде көңіл бөлу керек ол әкесіне сен мың жерден оның бір тренировкасына бір жүз доллар төлеп бындасына домбырасына айына отыз мың теңге төлеп оның нем еді математикасына қырық мың теңге төлеп сол болды беріп жатырмын ғой мен шаруа бітпейді ол бір сәт әкесінің тізесінің үстінде отырып соның қолынан тамақ жеп әкесімен шүйірклескендей я болмаса қызы бір сәт жаңағы әкесі оның шашынан иіскеп қызын еркелеткенде ештеңе болмайды ол тәрбие ештеңемен айыбасталмайды тіпті ештеңе бермей қойсаң да әкенің енді мен де болған соң айтып отырмын әке деп анада ана да солай әкенің жылуын сезінбей өскен бала ол полноценный толыққанды бала болмайтынын біз әрқашан есте ұстауымыз керек егер әкесі тірі болса енді әртүрлі жағдай болады кейде өмірде өтіп кетіп жатса ол ол алла тағала өзінің қорғанын алады өзінің панасын алады ал тірі жағдайда оны тірі жетім қылуға болмайды осындай бір жауапкершіліктер сезінген жағдайда сіз өзіңіздің балаңызға жақсы тәрбие берумен мемлекетке қызмет қылып жатрсыз адамнан қымбат ешкім жоқ сіз білімді адам саналы бауырмал әр нәрсенің қадірін білетін адамды тәрбиелеу арқылы сіз теңдессіз ресурс беріп жатырсыз мемлекетке деген нәрсені әркім есінде ұстағанда мемлекетшілдік осы нәрседен бастады отбасында мейірімді болған жақсы әке ол мемлекетшіл адам сол мемлекетке қоғамға ұлтына қызмет қылып жатқан адам ал о, қоғамға қызмет қылып жатырмын ұлтымды тұшпаққа жеткізіп жатырмын ұлттың атынан сөйлемн деп барсаң қатынмен бышыкенде ұрысып жатыр баласын тірідей жаңағы жетім қоя берген Әкесімен әкесі шешесіне жақсылық қыла алмай отырып туған апасымен соттасып жүріп ұлттың ә, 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 қамын ойлап он сегіз миллион халықтың атынан сөйлегісі келеді жаңағы тағы бірдеңесін үйден қуып жіберіп отырып жаңағы енесімен ит пен мысықтай болып отырып он сегіз миллион халықтың қамын сөйлеген болады ондай нәрсе мүмкін емес сен өзіңнің жақыныңның қадірін білмей тұрып басқа қаймананың қадіріне жетемін ол бос сөз ол алдау ол политиканство дейтін нәрсе осы нәрсе сондықтан әр нәрсе өзінен басталады мысалы біздің идеал тұтқан адамдарымыз кім мысалы мұхаммед саллаллаху алатын болса бір қоғамды адамзатты өзгертіп алдында ең бірінші кім бол ең бірінші ол сендердің араларыңда ең қайырларың әйелдерің қайырлы болғандарың әйеліне жұмсақ болды әке ретінде өте керемет әке болды көрші ретінде керемет көрші болды руководитель ретінде жетекші ретінде керемет жетекші болды ол қандай подчиненный болу керек қандай қызметкер болудың жолын көрсетті ол керек болса түйені баптады ол керек болатын болса жаяу жарысқа шықты қала берді ол жаңағы жерде жұмыс істеген кезде қоғамдағы жаңағы кішіпейілдік осының бәрінің рөлін көрсете алды деген нәрседен біз үлгі аламыз ғой енді біз мұсылман халықпыз ғой мысал үшін біз мұсылман халық болмасақ біздің мысалы жазбып әдебиттен басталатын асан қайғыдан бастасақ асанның ішін аты хасан ғой хасан деген пайғамбар саллалуам немересінің аты ғой досмамбет досмұхаммед қой мысалы үшін сәкен сайидуақас қой мысалы үшін ілияс илияс пайғамбардың аты ғой ахмет мұхаммед саллаллаху аты бір аты ғой ахмет байтұрсынов дін мұхаммед дін мұхаммед нұрсұлтан нұрдан басталады ғой мысалы үшін қайсысына қасымды айтсаң жомартты айтсаң екеуі де мысалы үшін мұсылманшылықтан келді ғой айтайын деп нәрсе осы бүкіл біздің салт дәстүріміздің бастауы негізіміз имандылықта жататын болса сол имандылық біздің қаны қара айқайымызға шейін сіңген кезде сол бойынша өмір сүрген кезде әр нәрсенің хақысын білген кезде жаңағы жәннат біздің анамыздың табанда дейтін нәрсе жүрегіңе сыніп сен анаңа құрметпен қараған кезде әкенің ризашылығын алмай үшпаққа білген кезде сосын қоғамдағы әрбір жаңаы кедейдің хақы байда бар байдың хақы кедейде бар дейтін нәрсені қоғамда хақың мен міндетіңді алла тағаланың заңдылығы арқылы білмейінше бірдеңеі түзете қой өбірде ұра қоямы өте қиын әсіресе қазақ әркім өзінен басталады дейсіз қой мен жаңа айттым ғой қандай сұрақ келсе сондай қояйын деп мынандай сауалдар тұр бекболат аға дейді жақсы айтып жатырсыздар ұрпақ тәрбиесіне байланысты үлкен рахмет дейді Қын. бірақ құхын, осы неге билікке шындықты айтудан қашасыздар дейді шындықты айтпау жағымпаздық деп есептемейсіздер ме дейді екінші сұрақты да қосып жіберейін иә екінші сұрақты да қосып жіберейін қазіргі уақытта ұлт тағдыры таразыға түсіп тұрған кезде неге елді бастап шықпайсыздар неге елді бастап батырлықпен шықпайсыздар арттарыңыздан ерер ер едік дейді енді осы жерде ә, шындық дегеннің шекарасы бар ма ол біз шындық дегенді қалай түсінеміз және шынында да ештеңе ә, айтпай жүрсіз ба билікте немесе парламентте сіз мысалға енді депутат болып екі кезең ә, отырсыз ғой енді сіздің мүмкін біз сіздің кейбір ә, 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 амалдарыңыздан хабарсызбыз ба жоқ әлде ә, шын мағынасында шындықтан қашып жүрміз ба екінші нәрсе жағымпаздық жайында ә, түсіндіріп беріңізші сіздің жағымпаздық жайында ойыңыз қандай кейде шынында да адам бір ә, енесіне ілтипат көрсетуді бір қайын жұртшыл болып кетті деп түсінетіндер болады немесіне көршісіне елпілдеп сәлем беруді ол ә, төбеме шығады басынады деп түсінетіндер болады сол сияқты жағымпаздықтың да бір ә, өзінің бір шегарасы өлшемі бар ма жоқ әлде бұл тек бүтіндей ә, үндемей жүру осы жағымпаздыққа жатад ма және үшінші сіздер неге елді бастап шықпайсыздар қайда шығуымыз керек және қалай шығуымыз керек осы жайында мына көрермендеріміздің сұрағына бір нақты жауап берсеңіз ауыр сұрақ өте ауыр сұрақ және бұл кісі қойып отқан адамның шынайы түрде қойып отқанын ешқандай күмәнім жоқ және бір бір болады ғой кейде біреуді шабынан түртіп бір мұқатқысы келіп қоятын сұрақ болады ішңіз кейде бір шынайы айтады осы сұрақты қойып жатқан кім дейді қарағандыдан дейді қарағандыдан атын жазбапты мен жерлестерім менің wвaтsapым whatsапқа келіп мен осы осы сұрақты қойып жатқан адам бір шынайы қойып отқанына күмәнім жоқ кейде болады бірінші давайте бұл ұзақ уақыт алса да айтайықшы батырлық елді бастап шығу жоқ жалпы батырлық дейтін нәрсеге жай ғана бір анықтама беріші батыр кім батыр мысалы үшін баяғыда мысалы үшін батырлық қандай жағдайда батырлық болады бір мақсат жолында бір мүдде жолында қоған бақыт дейсіз ба я болмаса бала шағаның алдындағы соның бір жақсылыққа жету сол жолда бір жақсы идеалдың жолында өмірін аямаса жанын беруге дайын болса батыр деп айтамыз қала берді бір нәрсенің жолында жанағының бір ақшасы кетіп қалатын болса бір жиған тергенінен айырылып қалатын болса соны батыр деуге болады Әді. я болмаса сол бір жолда күрестің жолында сотталып кетіп мысалы үшін ер, бас еркінен айырылып қалып сондай қиналып жатса сол адам батыр деуге болады мысалы үшін жұмабек тәшеновті нақты батыр деп мен айта аламын себебі андай мәнсаптың биігінде отырған адам шынында да үлкен империяға қарсыа оның не болатынын ол система ол жүйенің қаншалықты дәрежеде қуатты екенін біле тұра елге жұртқа деген махаббаты мысалы үшін оның жаңағы мәнсапқа деген махаббатынан асып кеткендіктен құрбан қылды батыр ма батыр жекпе жекке шықты қазір мына жерде шынында да жанын қимаса бүкіл жаңағы елге ұлтына қауымына тайпасына нұқсан келетінін біле отырып сол батыр ма батыр деуге болады я болмаса тағы бір идеяның жолында сотталып кеттін біле тұра кетті батыр ма батыр А қазір сіздердің батыр деп жүргендеріңіз кім мысалы үшін кейбір Кей адам батыр дейміз айтады аузына сыйғанды айта береді қазір ешкімнің аузын ешкім қақпақ болып жатқан жоқ қазір шындықты айтады анау батыр мынау батыр әй ол батырлық қылып соның бір мұртын балта шапты ма со сол сөзді айтқаны үшін оның байлығын тартып алды ма оны жұмыстан шығарып жіберді ме шығарып жіберетін жұмысы да жоқ көп жағдайлард иә ия болмаса жаңағы бас бостандығы түрмеге отырды ма ешқандай жоқ аузына сиғанды айта беріп айта беріп жә нәтиже үшін емес басында нәтиже үшін шын жүрекпен айтса айтқан шығар кейбір адамдар кейін осыны машық қылып осыдан ләззат алып жаңа жұрттың тобырдың кеу кеу дегеніне мәз болатын батыр бар мен батыр деп білмеймін батыр дейтін нәрсе сенің абыройыңан нұсқан келгенде қарамай жаңағы материалдық жаңағы ақшаңа нұқсаң келген мәнсабыңа нұқсан жаныңа нұқсан, нұқсан келгенде қарамай бір шындықты жақсылықты айтсаң соны батыр деп айтқан болар едік бірақ ондай ешқандай қазірг біздің батыр деп жүргендерімізге ештеңесіне нұқсан келіп жатқан жоқ қой қайта елдің ішінде танымал болады онымен тіпті бір, бір, бір кезде тіпті жаңағы жерде санасатын жағдайға жетеді бұл сосын ең ең қиын нәрсесі ана қоғамдағы бір ыыы ә... салысуға кететін пессимизмге қарай бастайтын жаңағы білмей отыр ашуға ызаға ашуға ызаға нетіп отыр сондықтан мен кейбір батырлық деп отырған нәрсені батырлық деп білмеймін маған қазір оп оңай маған батыр болу бір ақ секунд қазір отырған жерінде бар ғой аха солдар сынап жатқаннан он есе артық сынай аламын мен ішінде білемін мен оның бір өйткені оның ар жағында бар ғой салын суға кету елдіктен айырылып қалудың қол созым жерде тұр қазір оп оңай және сен шығып жатрсың сен осындай бастап шықтың деп бар ғой атақты болмасаң саған қазіргі кезде мына билік те саған бір ә... қайран көрсет қайран көрсетіп жартпайды сон осы, осындай кезде бар ғой сен ол олардың қалаған нәрсесін айтпа қажетін бер керекті нәрсесін айт қазір біз осы мынау бір эмоцияға салынып қазір бәріміз батырлық қуа қуа беретін болсақ біз тәуелсіздіктен айырылып қаламыз осындай кезде қазір сабыр керек нағыз батырлық қазір нағыз батырлық осы елдің бәрі қазір енді елдің бәрі қазір шайқалып тұрған кезде ағайын ойланайықшы тұра тұрыңыздаршы деп айту батырлық қазір абыройсыздықтың көкесі қазір абыройсыздықтың көкесі қазір болып жатқан жаңағы жүйені жақтасаң пәлее қаласың жүздің тоқсан солай болды өйткені идеология солай жүріп жатыр әлемде анау күні масиновтың несі мақаласы шықты литерға шықты ғой деймін иә литерға шыққанда айтты ғой бізге сырттан келіп жатқан шабуылдар жойдасыз қалай де шпиондар керемет көп деп шында да келі жатыр біз кейбірде ойымызды айтқанбыз өз ойымызды айтып жатырмыз деп ойлаймыз өз ойымызды айтып жатқан жоқпыз біздің санамызға салып берген нәрсені біз айтып жатырмыз кейбір нәрседе кейбір жерлерде жасыратын жоқ иә мен айтып отықан сөз маған қазір бар ғой абырой әпермейтінін білемін бірақ мен 14 баланың әкесі ретінде қазақстан республикасының азаматы қазақтың баласы ретінде тәуелсіздікті қымбат тұтқан адам ретінде айтайын егер осы бетпен біз дарылдай берсек тәуелсіздіктен айырылып елдіктен кетіп қаламыз ел ана кімнің ы кім еді майзет конец дейтін оқыңыздаршы иә иә биліктің құны өткен кез қазір мысалы үшін қалайміз жаңағы бір қадір кете бастады бүкіл нәрсені деп айтады соған қарай келе жатқан кезде кейде бар ғой депутат болу әкім болу бұрынғыдай қазір ләззатты шаруа емес қазір жұрттың жұмысына жегілу біз билікті сынаймыз деп біз мемлекетті сынап жатырмыз да мемлекетімізді құлатып аламыз ана ерлан қарнат сонда билік билік деген бөлек дүние да мемлекет деген басқа құндылықмсы мен билікте жүрмін дейміз иә билік келеді кетеді ол келеді кетеді қазір мен осы жерден шығып кетсем қазір қатардағы халық боламын скорее всего солай болады енді келесі жылы алла уледі иә қатарда халық болам қатарда халық мен отырған жерімді сынап ала жөнелмеймін ғой и сосын екінші бар ғой өзі жағымпаздық депсө иә жағымпаздықтың үш түрі болады ал бірінші түрі бір жаңағы бастыққа әкімге жағыну соған жағынып көңілінен шығып бір жақсы орын алу сөйтіп пайда табу қоғамда үстемдік көрсету служебный машина міну ақша табу тендер ойнату деген нәрсе болуы мүмкін өте зұлым нәрсе ол иә yeah. екінші жағымпаздық л ба, байға жағыну соның көңіліне шығып анекдот айтып күлдіресің көңілі ба кө көңілінен шығасың ба көкейінде тұрған нәрсесін айтасың ба әйтеуір бірдей ақ жаңадан бес он тиынды қағып қалу ол да жағыну үшінші бір қорқынышты жағыну бар мұқа иә ол көпке жағыну көптің көңілінен шығамын деп оның зиянына сөз айту көп кейде эмоцияға беріліп кетеді өйткені абай айтпақшы сократқа у берген жана даркты өртеген исаны дарға асқан мұхаммед салаллаху алейхи түйенің жемтігіне көнген кім дейді көп көп дейді ебін тапта та жөнге сал дейді ебін тап жөнге сал дейді ебін таба алмай атыр билік ебін таба алмай жатыр мен қазір енді ал билікаған керек ебін таба алмай жатыр ана мелюковтың айтатыны бар госдуманың вице спикері он алтыншы жылы айтады это измена или глупость дейді да эй бұл сатқындық па ия болмаса ақымақтық па дейді біздің кейбір жасап жатқан адамда қадамдарымыз мысалы үшін кейін кейілауазымды адамдардың бір ақымақтық я болмаса сатқындық зұлымдық көзге көріне көріп тұрғын нәрсені жасамау нәрсе бар а ә, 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 өзің білме білген тілін алма дейтін нәрсе кетіп жатыр ол сен айтпай қалмады емес айттық енді мен бұл жерде отырып мақтанбаймын Ал айтқан керек болатын болса бар ғой айттық мен 2008-2009 жыл мен айтып жүрген қазіргі батырлардың біреуі үндеген жоқ мен намыс журналын шығарып отқан кезде ел аузын буған өгіздей болып биліктің жағында жүретін сол кезде ашы-ашығып ащы ашшығып айқайлаған кезде үйін құрған кезде қасыңа келіп амандасуға қорқатын адамдар сол кезде амандасуға қорқатын адамдар сіз бір парламентте отырып Қы... бір ұнамаған пікір үшін шығып кеткеніңіз ассамблеяда отырған кезде таяғым тарт тарп басып кетіп қалған кездерім болған оны көрген елбасы көрген бірақ сол кезде әр жағында арамдықпен я болмаса бір саяси сая, сая, ұпай жинау үшін емес шынымен де жүрегім дегін нәрсені эмоциямен шығарып жатқан нәрсені білгендіктен кешірді кейбір адам болса кешірмес еді деп ойлаймын қазір бір эмоциямен бір айналықа бір қатты айтқан нәрселер елке көлек кетеді көбінесе мен сол кезінде эмоциямен айтқан нәрселердің біреуінен бір нәтиже шықты деп айта алмаймын hmm. кино туралы айттым мен сызған да жоқ киносын шығара берді ермек тұрсыновтар бар ғой сол жерде тағы біраз нәрсе ііі ә, жаңағы білім саласы туралы айттым сызған да жоқ істегенін істеп жатыр қатты айтудан гөрі басқа жолы бар ма ал енді а кезінде мысалы үшін жасыратын жоқ жылқыға қойға субсидияны алуға мен себеп болдым парламентте отырып парламент тұрып себеп болдым шошқаның ә, шошқаға бөлінетін жаңағы ә, субсидияның азаюына себеп болды қазір қозғап жатыр ғой екі мың жиырмасыншы жылы бұны екі мың сегіз екі мың тоғызда ақылбек күрішбаев дейтін азамат болды жаңағы ауыл шаруашылық министрі болып тұрды сол кезде осы нәрсені көтерген кезде маған келіп ақылды азамат еді жанашыр азаматпын шын мәнінде ауыл шаруашылығының бір майталманы болатын ол азамат көп жағдайда біз ойлаймыз ғой бәрі министро бәрі қолынан келеді олай емес кім көп нәрседе тіпті керек болса қазақстан жағдайының өзі көп нәрсесі сырттағы нәрселерге байланып қалған сол кезде айтады беке былай сен мына сөзді айт мен былай істейін екеулейік сосын сен былай істегенде былай істейміз деп кәдімгі бір бірімізге бір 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 пас тастап отырып сол жерде жаңағы қымызға шұбатқа ақша бөлінетін жағдайға жеткіздік а бұл айқайланған жоқ көп жағдайда ана бай болған бақыр болмайды деген сияқты көп жағдай айғаймен эмоциямен шешілмейді көбі ақылмен аппараттың жаңағы мына была өзі ығымен жүріп отырып ептілікпен шешіледі әи а мына осыған байланысты бір сұрақ керек бар екен соны айтып жіберейінші сіздер халықты сабырға шақыра бересіздер дейді халықты сөйтіп басып тастап жатырсыздар осындай батыл сөздерді билікке ай... неге айтпайсыздар айтып жүрсіздер ма дейді осы билікке ә, насихат айтуменен халықты сабырға шақырудың арасында парқ бар ма немесе соның бір бабалар дәстүрінде бір орнықты үлгісі hmm. бар ма Өз алда жылда жауап беруге бір мысалым жетпей отыр өзі, өзі... қалай айтсам шешең бар әйелің бар анаң сенің туған адам ол қымбат оның орны алланың алдында да өте биік әйелің бар сүйіп алдың өміріңе нақты араласып тұр иә no, yeah. бірақ ол сенің балаларыңның анасы анау сенің анаң екеуі тіл табыспады бір мәселемен келісе алмай жатыр келісе алмай жатыр анаңды бір біржола жақтап бір жағынан шығып кетуің керек деп ойлайсың кейде иә бірақ анау бала аманат қылып алғасың ана, ана жоқ анадан туып отырған балалардың ертең жауапкершілігі сенің мойныңда ғой солай ғой иә yeah. ал жақсы ә, әйеліңді жақтап кет ей сен туған анаңды сен қалай бір әйелдің жолына сарып деген ой осы кезде адам бар ғой жаны қиналады mm -hmm. жол іздейді жаны мұрныншына келеді ал шын жаны мұрныңша келіп жол іздесең сен табасың негізі ананың да көңілін табуала ананың бұл? да көңілін табасың жұбайың сен шын қиналғанды көргенде анаң сенің положениеңа кіреді ал сенің шын қиналғаныңды көрсе сені сүйсе сенің қадіріңд білсе әйелің де да сенің положениеңа кіреді сол сияқты кейде адам мысалы үшін жаңағы халық сенің анаң болса, билік сенің мысалы үшін жаңағы жарың беік мысалы үшін екеуінің арасында жол табуға сен міндеттісің ал билік деген тек де қана билік емес ол мемлекеттік негіз ол биліктегі адам ана министрін келет кетеді керек болса президентің келет кетеді бірақ ол мемлекеттік жүйе құритын болса сенің тәуелсіздігің адыра қалса нағыз бақытсыздық сонда ең қиын нәрсе осы осы жерде сен ортасынан дәл орын табу деген өте қиын нәрсе Бұл да шығыстың бір даналығы көп бір патша керемет ел үшін бір сондай бір қымбат бір ғалымды өлім жазасына кезегенде уәзір барып патшаға аман алып қалайықшы деп сосын ең соңында жарайды аман алып қалайық бірақ асып өлтірмейміз дүре соғамыз бірақ дүрені сен соғасың дейді сол кезде уәзірге жаңа және, уәзір жаңағы ғалымға дүре соғып жатқан кезде бүкіл халық жаңағы кімді уәзірді боқтайды негізі аман қалуға себеп қолың қолың барып ананы бар қалай ұрып жатсың деп негізі оның тірі қалуына себеп болып атқан сол сияқты саясатта бір астарлар болады оны жалпы көрінбейді Ә ә сосын кейде бір эмоциямен шықпаған нәрселерім болады сол елге бір кереметтей ұнайды мысалы үшін кейбір нәрседе мен эмоциямен айтқан нерсем өзім ұнамайды негізі Та артып кеткен жерлерім болады осы артық кеткен жерлерім халыққа е ұнап атады. А кейде бір дұрыс жатқан шешімдеріме келген кезде жаңағыдай бір сөзге қалып жататын кезіміз болады Бірақ бір нәрсе бар тәуелсіздіктен ардақты тәуелсіздіктен көзің қарашына сататын қымбат ештеңе жоқ бұл жолда жағымпаз дей ма оңбаған дей ме басқа дей ме десе дей берсін бірақ ертең менің 14 төрт балам өмір сүретін бұл мемлекеттегі тәуелсіздігің баяндылығынан асқан қымбат ештеңе жоқ бұл жолда біз күшімізді да, да, де қабіретімізді басқанда сарп етуге міндеттіміз азамат ретінде міндеттісің мүмкін саған бүгін өте жаман қолайсыз болып көрінер бірақ осы тәуелсіздікт сақтап қалатын болсақ сол сенің азаматтығың сол сенің мықтылығың осылай түсіну керек аға жалпы ел арасында мынандай бір қиялы сенім бар сияқты да билікті қазір мысалға кет дегенде кетіріп, ә, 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 жалықтық ә, орныңды босат дегенде босатса орнына одан керемет бір адам келе салатын сияқты мысалы мен сөйлесіп жүрген мен комментарийда жазып жүрген адамдар да солай мынаны ауыстыра қойсақ артынан бір керемет нәтиже болады мына оңбаған сол оңбаған отырғасын осы дүние бар дейді енді екінші нәрсе бар енді тау мен тас жел бұзады адамзатты сөз бұзады дейді бұрын соңды болмаған дәрежеде біз ақпараттың астында қалдық қазір ал ол ақпараттың тізгіні менің сіздің нағашыңыздың қолында тұрған жоқ әлемдік алпауыт елдер қазіргі уақытта әлемдік алпауыт елдер Ә, пойызды жолдың үстіне шығарып қойған экономикасы дамып жатыр бүкіл ауыл шаруашылығы экономика қаржы саласы дамып жатыр былай бақылап қарап отырсаң президенттің келіп кеткенінен көп өзгеріс жоқ президент келет 5 жыл түгілі төрт жылдан кейін ауысып кетсе де ол мемлекеттің мұрты қисаймайды ал кешегі бір елдің аяғының астынан шыққан қазақстан секілді елді оның заводын жасап оның жолын жасап оның адамдарын тәрбиелеп жаңа санаға жаңа мәдениетке өзгерту үшін шынында да тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында бір қолға жинақталған билік керек болды Мақты лидер керек болды құдай оны ә, басқа елдердің басына бермесе де біздің басымызға мықты лидерді берді бірақ өзінің уақытында қазақтың даналығына сәйкес елбасымыз билікті басқа адамдарға ұзатып салды қазіргі уақытта әсіресе мына Беларусиядан кейін біз көріп отырмыз елбасымыздың қандай дана шешімге барып бұлтырғы жылы Солай. көктемде мысалға ә, сайлау өткізіп билікті қолында тұрған билікті өзге жаққа ұзатып салғаны қандай дана шешім болғанын біз бүгінгі Беларусияның жағдайынан көріп отырмыз Солай. демек бұл да бір қазақтың пейілінің қазақтың дархандығының қазақтың даналығының бір көрінісі шығар енді осы уақытта енді осы ақпараттың да әсері талай адамды ыза талай адамды сөйтіп отқан секілді неге мысалға мен елбасының ә, мына рухани арнаны басқарып отырған соң кейбір көзқарастарынан хабардармын мысалға елбасының салютті атуды жек көретінін білем. өзім тіптен құл, мына құлағыммен естігем елбасы салют деген нәрсені ә, жақсы көрмейді иә иә yeah, бұл yeah, табиғаттың көркін бұзып ауаны бұзып ананы ысырап қылып аспанға атып не деп ә, төңірегіндегі ұрысқан мен өз құлағыммен естідім сіз де хабардарсыз иә бірақ сөйте тұра ә, астананың ә, мерекесінде аспанға салют атылды осы халықты бір қолдан ыза қылды осы әлдеп де болса тоқаев сынап жатқан елбасы сынап жатқан ә, шиновниктар осы билік пен бұқараның ортасына маған бір от жағып жатқандай осы елбасымыздың қолдан былайша айтқанда бір қоқымнан құрастырып ә, жасап жатқан мына қоғамын ә, бір бүлдіруге үлес қосып жатқандай көрінеді да сондықтан кейбірде осы жағдайларды біз біліп тұрғандықтан оны бір халықты ә, сабырға шақыру арқылы түсіндіргіміз келеді бірақ осы кезде ой сендер жағымпазсыңдар аузыңды ашпадың деген айыптаулар айтылады бірақ оған неге ренжімейсің себебі ренжімейтінің сол халық жақсы көріп халыққа пайдалы болған ақпаратты айтып жатқандықтан елге ренжи алмайсың қандай сынаса да боқтаса да тілдесе де мысалға мен жағымпаз деген сөзден ренжімеймін өйткені мен жағымпаз емес екенімді білем. өйткені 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 аға асыл арна секілді телеарнаны ашу мына зайырлы қоғамда әсіресе кеңестік кезеңнен қалған атеистер әлі өмір сүріп жатқан заманда рухани канал ашу оңай болған жоқ бірақ сабыр қылып осы канал халыққа керек осы біздің ата әжелеріміздің батасын алуға керек осы мына жастардың ең болмаса жүрегіне бір имандылық сәулесі түсуге керек бұл біздің дәстүріміз бұл біздің жолымыз әсіресе деструктивті ағымға түсіп кетпеу үшін шетелдегі әртүрлі жаулаушы пиғылдағы исламның ішін бұрмалаған ағымдарға түсіп кетпесін деп діни басқармамен тізе қосып ашылған канал үшін қанша нәрсеге сабыр қылуға тура келді аға мысалға қаншалаған шиновниктардың алдына барып меселім қайтқан уақыттар болды қандай бір министрлердің алдына ә, апталап жүріп бір қағазға қол қойғыза алмаған күндеріміз болды мен сол кезде ойлаймын егер сол министрге қолымды сілтеп мына фейсбукқа келіп пост жазып батыр болып отырсам асыларына ашылмас еді Асыларына да ашылмас еді Мухаммеджан, сен батыр екенсің деп мені де ешкім төріне шығармас еді бірақ сабыр қылуға тура келді түсіндім ол чиновниктің қандай атеистік тәрбиеден шыққанын оның қандай ел басында жақсы көріп тұрмағанын елді де елге де елжіреп тұрмағанын сезіндік түсіндік сабыр қылдық шыдадық сөйтіп Сүйті, сөйтіп жүргенде ә, орта азияда теңдесі жоқ мысалы каналды ашып халыққа ұсынып бүгінде халыққа қызмет етіп жатыр мысалға енді бұл нәрсенің бәрін ә, ашып кейде айтуға мүмкіншілік те жоқ бірақ қазіргі уақытта әсіресе осы ыза болып осы аузын ашса төңкеріс жасайық төңкеріп тастайық бір күнде бәрін өзгертіп тастайық, тастайық деген әңгімелер әсіресе мына өзіңіз де естіп отырған шығарсыз айдаладағы беларусьтың басында болып жағдайдан айдаладағы жағдайдан осы бізде де төңкеріс болса екен бізде де аяқ астынан болса екен деген хабарламаларды енді күнде оқып отырмыз бірақ бұның арты бұның арты жақсылық емес екені ол кім көрінгенге де белгілі нәрсе аға сондықтан енді осыған байланысты бір көзқарасыңызды түйіндеп өтсеңіз жаңпаз емесн беде құл десе күлкісі келеді құлды құл десе өлгісі келеді дейді ғой кейде жөнсіз айтылғанмен бірақ саналаға сіңісті болып кете ма деп сөзің өтпей қалады ма бір айтқан жақсы сөзің өтпей қалады ма деп ойлайсың да сол жағынан қиналған болмаса онда тұрған пәлендей ештеңе жоқ ол мына кімнің ілияс жансүгіртің бір сөзі бар енді ағайынның алауыздығынан да құрбан болды ғой енді соны көрсеткен сырттан келген біреу емес ілиясты да ә, бейімбетті де сәкенді аттырған өзіміздің қандастарымыз сол айтады халқыңның сырын өзің білесің де ісіне күйінесің күлесің де қаласың кейде кейіп кейде мәз болып әйтеуір сол халықты сүйесің да дейді әйтеуір сол халықты сүйесің сүймегенде қайда барасың ренжисің жаңаарқада мешіт салып жатыр анау бір кісілер 32 екі жаңағы халқы бар ә, жаңаарқанан отыз 32 кі... бір кладчиктің табылмағаны штукатурщиктің табылмағаны я болмаса монолищиктің табылмағаны күніміздің көп жағдайдамынса мысалы өзбек ағайынға қарап қалғаны қинамайды дейсіз бірақ енді осы сөзді айтсаң біздің кезде ағайынға қандастарымызға ұнамайтын нәрсе жұмыс істеші деген сөз сондай бір н шамына тиеді ең жек көретін сөзіміз жұмыс істе жұмыс істеші өзің өзің жақсы болшы ерте тұршы деген сөзге кейде ерке балаң ашуланған сияқты бірақ енді сен қайда барасың менің көршім қазақ балам қазақ қайын жұртым қазақ көршім қазақ құдам қазақ одан барып ешқа сен безіп кетпейсің енді соның жақсы болғанына мүдделісің енді жақсы болу үшін адам емдеу үшін жаңағы жерде ине тығасың ғой денесін, ине қана қай жақсылық дейсің жаңағы венаңды іздеп мысалы үшін нені инені піскілеп жатыр піскілегеннен қашып жаңағы нетпесем ауруым асқынып кетуі мүмкін сол сияқты кейде піскілейсің де ұнамайсың а бала көңілді халық жұрт жас бала бір нәрсесін абай айтады жұрт жас бала кейде жұрт жас бала сияқты бір нәрсені ойындаған нәрсені түсінбейді бірақ біз күнімізді сонымен байладық қой бай. кейбір мысалы үшін төңкеріс жасаймын үйтемін бүйтемін деген кезде ананы құртамын мынаны құртамын дегенде сол сенің төңкерісіңе себеп болып отықан шын жемқорлар буынып түйініп баяғыда шығатын сыртқа шығарып қойған ол лондонына дубайына басқа жағына бүгін ертең кете салады европасына ал сен сен жеті сегіз баланы ұшып мен он төрт он бес баламды ұшып алтып бұл жерден ешқайда біз, біз кете алмаймыз осы жерде қазан түбінде екеуі біз қаламыз жексұрын болсаң да жақсы болсаң да жаман болсаң осы жерде қаласың бірақ түсінген қазақ білет мұхаммеджаның жүрегінің қазақ десе қалай соғатынын шындап келе жатқанда тағдырымыздың кіндігіміздің қазақпен былай байланғанын қазақсыз өмір сүре алмайтынымызды бір жетден артық бір сыртқа шығып кетсек жаңа бесбармақты қазқ сағынып ыыы қазақстанға қарап ұлытынымызды жылына жаңағы барып қымызыңды ә, арқаға барып ішіп келіп е болмаса үстіртке барып шұбатыңды ішіп келмесең жаңағы жерде иған баған қатын сияқты қиналып жүретінімізді біз білеміз сондықтан кіндігіміз байланған ал енді осы жерде біз көптің ағына көніп жоқ олай емес былай деп жаңағы жерде ә, шындықты айтпай қалсақ міне жағымпаздық сонда болады білесіз ба төңкеріс деген нәрсені қаншалық дәрежеде страшный нәрсе екенін ол қалай айтсам екен эй ә, мемлекеттік жүйе бұзылатын болса қазір сен соқыршық болып қалдың сөйттің де нөль триға еттің скорый помощь жоқ болды соқыр шөгі өліп қалдың сен болмайтын соқыр болмайтын соқыршықтан өліп қалдың жүйенің бұзылу деген сол ия болмаса көшеде келді бір мас адам сені құлақ шекеден бір ақ ұрып теккілеп тастады араша түсетін милиция жоқ я болмаса жаңағы тұрдым бір үй өртенді нөл одинға звонить етсең нөл нөль бірге звонить етсең жаңағы өрт сөндіруші жоқ жұмысқа шықпаған жұмысқа шықпаған таңертең тұрсаң свет жоқ шайыңды қайната алмай қалдың шалбарың мыж мыж өтектейін десең жаңағы свет жоқ Өс... шашыңды шашың жуайын десең су жоқ үйде мемлекеттік жүйе бұзылған сөйтіп оныншы этаждан төмен түстің үйде бірдеңе ұмытып кетсің қайтадан шығайын десең лифті жоқ осы нәрсе бір күн бір біргін, күнгі күнінің құрып қалуына оп оңай себеп болатын нәрсе мысалы үшін бұл жүйе бұзылу деген нәрсе оның ар жағында қандай қасіреттер тұрғанын біз білмейміз білмейміз иә талап ету керек бірақ өте сауатты түрде талап ету керек бізде тек қана талап етуіміз эмоциялық деңгейде енді күнібайы айтып жатсың ғой мен депутатпын мысалы үшін күн айты айтып атқан нәрсені қағазға түсіріңізде маған жақсылап беріңізші мен приложение ретінде берейін де оны мысалы үшін мына премьер министрға түсірейін премьер министрға жіберейін ана министрға жіберейін жазбайды енді айтқаныңды айттық қой енді жазсайшы өзің жазып ал ей сен нәрсені мен досконально оның бәрін ой шұңқырын шейін мен нақты білмеймін ғой сен жазып бер деген нәрсені жазып бермейтін ағайындар бар кейде жалпы төңкеріс революция осы бүлік туралы айта бастасаң осы биліктің кетпеуіне мүдделі болғасын айтасыңдар ғой деген бір кінә сөз болады да сол кезде мен былай деп жауап беріп едім осы дұрыс па қате осыны бір несін айтып беріңізші аға маған бұл билікке жабысқан болсақ егер осы ә, тек қана бір назарбаевтың ғана етегінен ұстайық немесе осы бір адамға ғана байланып тұрмыз дейтін болсақ ә, жасы ұлғайған адамдардың жасы ұлғайып жатыр елбасымыз билікті өз қолынан даналықпенен өзінен кейінгі буынға беріп жатыр адамға байланып тұрған адамдар керісінше секіріп кетіп жатқан заман емес па қазір ой мына кісінің дәуірі өтіп жатыр мына жақ кетіп жатыр біз деп керісінше айтамын жоқ бізге адам немесе бізге билік емес бізге мемлекет маңызды бізге тәуелсіздік маңызды сондықтан мемлекетті сақтап қалудың жалғыз жолы билікпен тіл табысып жұмыс жасау ол жағыну емес немесе оларды тек қана мақтап ә, немесе олар тек қана жақтап жүру емес билікті тіл табыса білу аға қазақтың қай кезден де ең ұлы ол, қасиеті ұлы мәмілегерлік емес пе осы мәмілегерліктің арқасында мына ұлан ғайыр даланы сақтап келген жоқ па аға әйтпесе ә, әскері бізден де күшті империялар жер бетінен жойылып кетті ғой ә, ақылы да ғылымы да озық елдер қазіргі уақытта мысалы сирия сирияның қазақта мәдениеті төмен еді деп айта аламыз ба ә, тарихы бізден саясы еді деп айта аламыз ба бірақ мәмілегерлік болмады Қалқы менен билігі бірге бола алмағандықтан қазіргі уақыттағы ең отты ошақтардың бірі болып тұр әлемде кешегі болған ливандағы жағдай маған бір, ә, бір нәрсен бір нәрсені шошытты ливандағы жағдайдағы жарылыс болғанға дейін қалық өзінің күнделікті тіршілігін ә, жасап жатқан еді мұсылмандар өзінің өкіметтегі орны бар христиандардың өзінің бір парламенттегі орны бар немесе ә, шейіттік ә, бағыт ұстанатын ә, мұсылмандардың өздерінің салмағы бар әрқайсысы бір мәміледе ғұмыр кешіп жатыр еді бірақ бір ғана жарлыстың, экономикалық күйзелістің әлеуметтік орны толмас ә, шығындардың себебінен халық ыза болды көтерілді сырттан да іштен де әртүрлі түрткі болды енді қазір халық не сұрап жатыр халық қазір франция бізді өзінің елігіне алсын біз мына ә, өзіміз жеке мемлекет болып өмір сүріп жатқаннан көрі бір елдің туының астына барайық деген сұраныстар туындап жатыр да аға біз қазір мысалға мен риза болдым әне күні ақтаулық үлкен адуынды ақын ағамыз светқали нұржанов енді светқали ағамызды білмейтін қазақ жоқ қой сол үлкен бір ақса қалдық дейміз ба бір елдік деңгейдегі үлкен сөз айтты қазіргі уақытта біз жүздік рулық жершілдік дүниелердің бәрін жинастырып қойып тоқаевтың төңірегінде тоқталуымыз керек оны ол кісіні былай да ағаш аттың басына құл, теріс мінгізді былай да бірақ мен шын ә, светқали ағамыздың ә, сөзіне риза болдым неге қазіргі уақытта жеке бастың реніштерін немесе бір төңірегіміздегі майда мүдделерді жинастырып қойып ұрпағымыз ертең Ө, жаңағы ғылыммен де біліммен де кәсіппен де айналысатын іргелі мемлекет болу үшін қазіргі уақытта тоқаевтың төңірегіне топтасу шынында да светқали ағамыз айтып отырғандай өте маңызды дүниенің бірі болып тұрған жоқ па қазіргі уақытта өйткені қарасақ ақпараттарға қарасақ аға қазір бір ақпаратты айта салады мысалға гу өткізіп осындай миллиард міне желге шашылды соны бәленше құртты десе біз тексермей сенетін халыққа айналдық қой қазіргі уақытта мысалға ойбай назарбаев билігі қытайды бүтіндей сатып жіберіпті немесе түгеншенің атасы қалмақ екен сондықтан қазаққа жанашмай жатыр екен немесе бүтіндей біздің барлық ө, осы бұрын соңды болмаған дәрежеде қытайға сыртымыздан сатып жіберіпті десе біз тексермей сенетін жағдайға жеттік иә сондықтан біз қазіргі уақытта қарап отырсақ аға біз ә қай уақытта да мұсылман екенімізді ұмытпаймыз қазақ екенімізді ұмытпаймыз жерімізден асқан қазынамыз жоқ екенін елімізден асқан байлығымыз жоқ екенін білеміз бірақ сол тіптен қытайдың өзінің алдында біз ауызбіршілік болмаса құтыламыз ғой сондықтан осы аға мына ауызбіршілікпенен осы ұлттық бір ынтымақтың орны жайлы мына жерде бірнеше сұрақтар келіп отыр бүкіл әлеуметтік желіні ашсаң қазір ә, лукашенко кете ме екен қала екен деген сияқты үлкен мәселе болып жатыр ғой аға осының біздің елімізге қаншалық рухани әсері болып бі жатыр біз осыдан не үлгі аламыз шынында да біреудің орнынан кеткенін тілектес болғанымыз дұрыс па жоқ әлде осыдан сабақ алып біз іргемізді бекітіп ынтымақ ауызбіршілігімізді сақтауға мүдделі болуымыз керек па осы жайында бір өз ойыңызды ортаға салып өтсеңіз аға аға мына қазір бірдеңені жасыратын уақыт емес солай қазір біз бірдеңені айтпайсың айтпасаң басқа әлеуметтік желіде адамдар өзі талқылап оның пәтуасын шығарып жатады сондықтан мына төңірегімізде болып жатқанш белоруссияда болып жатқан нәрседен не сабақ алуға болады бізге осы айтып жатқан нәрсеміз бір жылдан кейін мүлдем өзің айтпашы қажеті болмай қалуы да мүмкін да қазір айтпаса сөзің ата сөйлет дегенде міндетті түрде біреудің бетін жыртып қалу емес кейде өзі ақиқат ащы болады адамға нәпсіңе кейде көп жағдайда томпақ келеді бірақ нәпсіңе томпақ келеді екен деп шындықты жасырып қалатын болсақ сенің со сорлығың сонда hmm. бұл ә, қазір билікке жағынып жатыр деген сөзді көп айтады ғой билік біз қорғап сені қайран қылып та жаратқан жоқ оыбіздің билікте жүрген министрлеріміз біз п қорғап жатыр ма сен бірдеңе айттың деп бізге билікте басқан бізге мемлекет керек және бізге ұрпаққа ұрпақтың бақыты керек және бізге тәуелсіздігіміздің баяндылығы дейтін нәрсе қажет болғандықтан кейбір де өте абыройсызққа қалдырса да осы нәрсені айту айту біздің азаматтығымыз шындық осы ал да енді абайға жүгінейік абайға жүгінейік адам баласы қырқыншы сөзінде айтады адам баласы бейбіт күнде тыныштықты көксейді дейді сол тыныштық келсе жоқ жерден пәліздеп іс бізіп осы пәлездей қалатын жалыға қалатын несі бар осы қазақтың дейді не сұмдығы бар дейді болмаса ат алып ат беріп жүрген досынан бір дұшпаны келіп тайы берсе неге бұзыла қаламыз дейді күнде тілінді <рүрі> алатұғын достан бір дұшпаның азғантай бұйымта орындаса соның жолында неге өле жаздайсың дейді абай айтады апа адам баласында бір мінез бар жалығу дейтін дейді құранда да олар ол жерден жалықпайды жәннаттан деген кезде адам баласына тән бір не адам баласының табиғатына тән бір сезім бір ол жалығу дейді мына фәни дүние әни дүние саакашвили де айтады просто мына адамнан жалықты дейді бірақ жалығудың ар жағында бір тарихи сана тұратын болатын болса ол жалығудың ар жағында бір былайша айтқан кезде тойыну қаынан жүру дейтін нәрсе тұрып қалу да емес лукашенкоға байланысты мен айтайын шын менің көзі, субъективті ойым көп адам келіспейтінін білем. көп адам келіспейді қазір мен бәткарда қылса да мен өзім сөзімді айтуға хақым бар ғой иә yeah. лукашенкодан беларуссияның көрген бір жаманшылығын мен көрген жоқпын бүкіл жер приватизацияға кетіп жатқанда алып қалды ә, ауыл шаруашылығында істеген нәрсесі бар иә yeah, қазақша айтқанда ұзын сойылы ұрдағашық бір мінезі бар шығар патшаға тән месруководительге тән емес былайша Mm, президентке тән емес жаңағы жерде эмоция бар бойында лақ еткізіп айта салатын енді сонысын бейшара жемісін жеп жатқан шығар кейбір жағдайда mm, жастар басқа поколение басқа буын өсіп келген кезде жаңағы жерде кетте кеттің астын алып жатыр ал енді бұл кете қалған жағдайда ұшпаққа жететін жетпейтін екі талай енді жете ғой ешқандай гарантия жоқ ешқандай оған кепілдік гарантия жоқ бірақ оған келгенде неменеге қозамыз бірақ ә, лукашенко сен жемқорсың деп ешкім айтып жатқан жоқ оған иә yeah лукашенко сені экономика құрттың деп айтқан жоқ просто жай ғана жалықтық сен кет дейді уха уходи жалықтық сен кет деген сөз енді менің бір ақылыма сәл томпақ келетін нәрсе бірақ енді жаңағы жаңағы кімң кітабын айтып жатырмын ғой конец власти деген өзі әлемде бір он шақты ақ мемлекет қалды жалпы қазір түркменияң қалды тәжікстанң қалды тағы бірер мемлекет қалды былай мықты билік ұстап отқан қалған жердің бәрінде де дүниенің өзі дидары бәрі өзгеріп бара жатқан заман елбасымыз сонда осыны er, осындай нәрселердің бір биттің қабығындай жұқа саясатты түсінетін не ғой екен былай глубочайший аналитик қой өте терең ана сарапшы ғой өте терең сарапшылығын айтайын қазір тағы да жақсы жақпаса да айтамын мен қазақстан тоқсан бірінші жылы желтоқсанның он алтысында өзінің тәуелсіздігін жариялады бізге дейін 15 бес республика бәрі жариялаппт біз ең соңында қалдық деп ренжіп жүрміз ғой енді қазір ол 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 нағыз саяси шеберліктің шыңы деп мен айтқан болар едім неге десеңіз ол тарихи процесс басталып кетті ол ыдырайтыны ол айдан анық қалам десең де қала алмайсың енді осы нәрсені пайдалана отырып саяси ұпай жинап қалу ресей жыланды оң кессе кесірткелі күші бар деп қазақ айтады сол сияқты ресей мың жерден ыдыраса да ол империя оның қолында ана атомный емен ядроный чемодан тұрған кезде ол қандай мықты мемлекет екенін біледі сондықтан оның алдында ұпай жинап қалудың қандай керемет тәсілі қазір айта берейік иә тоқсан екінші тоқсан айтуға болмайтын шығар сол кезде келді бәрі оның ықпалы кетпейді привалтика сияқты болмаса басқа қырғызстан сияқты грузия сияқты эмоцияға салынған жоқ назарбаев болса да кетеміз бірақ ертең осыны міндетсіп сідетсіп ертең өзімнің хақымды сұрайтын нәрсеге жету үшін ей ә, қойыңдар кетпеңдер кететіні белгілі кетпеңдер деп жақсы атта танып одан кейін сен қаншама мың километр сенің ә, ресеймен жаңағы шекаралас болып жатқан кезде егер онымен ресеймен араң жаман болса қазақстанның жағдайы мүшкіл болар еді бзженскийдің айтқан білесіз өзбекстан қалай былай болады ә, келешекте сыр ә, кеңес одағы тарқайды сол кезде ана әейел мынандай болады мына мынандай болады деп бәрін айтып келе жатса украина мынандай болады өзбекстан мынандай болады ал ше дегенде онда ешқандай келешек жоқ ол пороховая бочка оқ дәрі толтырған бөшке ертең от тиеді лап ете қалады быт шығады бұндай ешқандай келешек жоқ деген білесіз ба сөйткен кезде шын айтқында назарбаевтың шеберлігінің арқасында не болды қытай сияқты мемлекет ешкімге делимитация бермейтін қытай сияқты мемлекетпен шаруаны шешіп алды ресей сияқты империямен шаруаны шешіп отыр шекара шегендеу дейтін нәрсе айтқан сөзге ауызға оңай ол қаншалықты дәрежеде аса маңызды қаншалықты дәрежеде мемлекеттің тәуелсіздіктің негізгі алғы шарты екенін біз түсінбей әртүрлі қаңқу сөздерді айта береміз осы үшін ақ назарбаевтың бар ғой осы бір осы осы бір ә, қадам үшін осы саяси шеберлік үшін қазақ оның бар ғой қадірін білсе болатын еді олай емеспіз піз өкінішке орай басқа бір бір, бір жаңағы ә, сөз және, Та, тау мен тасты жел бұзады адамзат сөз бұзаты әртүрлі қаңқу сөздердің сыртқы күштердің әсерінен жаңағы жерде не сөз айтса да тіпті сөз тіркесі болған кәдімгі ашығын айтайын сөз тіркесі болған екі сиырыды қолың ал дейтін нәрсе бар екі қолға бір күлек деген сияқты бір тұрақты сөз екі сиырға әбден күлдік қой енді Со -со соған келіп бар кәдімгі өзінің былайша айтқан кезде тәуелсіздігін алған алғашқы патша ә, былайша айтқан кезде жетекшісіне алғашқы тұңғыш президентіне осындай бір қоғам жасатын жоқ опасыз таныттық бір той қалған жоқ бүкіл тамада осыны бәткарда қылып мазақ қыламын деді ақыры аяғында тойға зар болып қалдық мұаммеджан мұхамеджан тойға зар болып қалды қырық адамнан басына артық адам қоса алмай қалдық сол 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 кезде той тамадаларымыз бар күн көре алмай қалатын дәрежеге жеттік өйткені қалай деген бір нала дейтін нәрсе бар қазақтың бір заңдылығында бар нәрсе бар тойған емес екі сиырға зар болып жатқан жағдай екі сиыр емес екі зар болып қаламыз әр нәрсені әр нәрсенің қадірін білу керек иә кемшілік жоқ емес пенде болған соң кез келген кемшілік болады бірақ ол толық жаман адам жоқ мұхаммеджан толық жақсы адам жоқ жақсы қылығы көп адам жақсы адам дейміз жақсылығынан жамандығы көбейіп кеткена жаман дейміз өйткені біз жұмыр басты пендеміз бізді алла тағала кемшілігімізбен жаратқан сондықтан әр нәрсенің қадірін білу дейтін нәрсе бар қазақстан дейтін мемлекет мысалы үшін та ыы ә, кеңестіктің кеңестік кеңістікте қазақстанның қаншалықт дәрежеде білесіз ба бі? жаңағы айбынынан асқанын ағайын ау мұхаммеджан айтшы құдайшылығын ойлашы біз өзбектен қашан саудадан асып едік ә, біз қашан ана халықтан бар ғой шеберліктен асып едік әй сөйткен ағайындарымызды көршілерімізді алла тағала алып келіп бар ғой салдыртып қойды ғой ағайын ана ағайынға келіп малымызды бақтыртып қойды ғой сондай дәрежеде рахаттандық қой негізі Оз, енді осының қадірін білмесек ары қарай не боламыз деген нәрсе иә жақпаса да осыны айтуымыз керек білемін қазір жағымпаз дей берсін бірақ құдайшылығы осы құдай міне батырлық керек қой менің айтып отқан нәрсем батырлық егер жамандаған адамға ешкім мықты демейді жамандадым деп билік біреуге қазір бірдеңе де уже азуы мұқалған биліктің ешкімге жақсылық жасап та жамандық жасап та жартпайды қазір сондықтан мен билікті айтып отырмын мен мемлекеттілікті сақтап қалу үшін айтып отырмын сондықтан қазір осы тәуелсіздіктің қадірін біліп қазақ бір жағадан бас бір жерінен қол шығарып сақтап қалмасақ қазір ел белоруссия сияқты басқа сияқты украина сияқты қырғызстан бір шай қалып кететін болсақ ә, біздің есігімізді жиі жумаймыз не ғайбіл және біз кім ә, мұхаммеджан біз отарлық кешкенде басқа бір елдер сияқты отарлық кешкен жоқпыз біз. біздің отарлығымыз ала, бір ала бөтен ала бөтен, бөтен страшный отарлық біз өз жерімізде отырып 43 үш процентімізден айырылып қалғанбыз біз өз жерімізде отырып тыңымы, тың игеріп жер, жеріміздің жаңағы благородный усло соны быт шыт қылған халықпыз біз, біз ұлттардың лабораториясына айналған жаңағы қашқан пысқанның бәрін бізге алып келген халықпыз біз. біздің көрген жаңағы жаңағы отарлық саясаттан жемеген таяғымыз жоқ біздің біз басқашамыз біз. біздің жағдайымызда қиындау енді келесі бір нәрсе шайқалып кететін болса жаңағы ливан ә, францияның астына кірейінші деген сияқты бар ғой ішімізде неше түрлі адамдар біздің неше түрлі идея айтум неше түрлі идея айтушылар бар және өте разношорсный қаза. қаза қазақ сен қазір бұрын қазақ тілі орыс тілі болатын болса қазір американдық жаңағы санадағы адамдар бар қытайланған қаза, қыт, қытайланған санадағы адамдар біздің он үш мың адамымыз қытайда оқып жатыр кейде Олар, қалай оймен олар қандай оймен келді? біз білмейміз Сонда мүддедегі мақсат ә, мақсаттағы, мақсаттағы ортақтастық дейтін нәрсені қаншалықты маңызды екенін біз білу керек кейбір адамның қадірін білу үшін ол адам өмірден өту керек сияқты болып қалды ғой қазір мысалға жаңағы жақсылық ағамызда тірі жүрген кезінде ә, мен республика сарайында жақсылық ағамыздың қадірін айтуға тырыстым неге бір азамат ер ғой соған ұқсап үлгі алсыншы кейбіреулер деп та мысалға абай егер қазір тірі болып қазақ ешектің артын жуса да мал тап десе ә, өзің байдың баласы болған айтып отырсың ғой сен біздің жағдайды қайдан түсінесің деп біз абайды бетперде қылар едік екі ердің мәселесі болсын басқа жағдайды да түсінуге болушы еді ол бір мазақтағаннан қазақты бір төмен көргеннен айтылған сөз емес еді бірақ біз оны әртүрлі жағдайға алып кеттік қазір бұрын айтатын еік бұқаралық ақпарат құралдары төртінші билік деп айтатын едік қазіргі уақытта төртінші билік емес бірінші билікпен текетіресіп тұрған жағдайлар сұрақ қазір Қылай. бір мемлекет үшін президенттің пәрмені қаттырақ па жоқ әлде бұқаралық ақпараттың пәрмені қаттырақ па бір үлкен сұрақ қазіргі уақытта солай себебі себебі әлемде дамып кеткен елдер бар дамып жатқан елдер бар да, дамуды ойланып жатқан елдер бар немесе кедейшіліктен артта тұралап жатқан елдер бар былайша айтқанда тоқаевтың өзі президентіміз әнеу айтып өтті ей қазақтар әлемде қазақпен санасып отырған көп ел жоқ деп қазақпен санасып отырған енді біз онда неге дүбірлеп кеудемізді ұрып бір біріміздің ынтымақ бірлігімізді сақтаудың орнына неге біз бір бірімізді қазір жоқ қылып жібергіміз келіп бір бірімізді өлімге қиып жіберіп бір бірімізге неге ауыр сөздер айтып жатырмыз егер біздің нью йоркта нағашымыз отпаса мәскеуде құдамыз отырмаса неге біз бір бірімізді қазір аямай жатырмыз осы бір үлкен ойланатын нәрсе себебі жаңа сіз бір жақсы сөз айттыңыз қаз, әр отар болған ел көп жер бетінде мароккода отар болды алжирде отар болды Араптарда отар болды португал мен ағылшынның бірақ біздің басымыздан өткен отарлық олардың ешқайсысының басынан өткен жоқ мысалы арабтар отар болғанмен кейде ә, арабта да мұнай бар бізде де мұнай бар неге олардың жағдайы басқаша деп айтамыз ой? оларда бір тараптылық саясат ұстанып отыр саудияңыз саясатта америкаменен ә, жаңағы ә, дубайыңыздың да жағдайы белгілі қазақ көп тарапты күшіміз көп жаққа кетіп жатыр екіншіден араб еш уақытта дәстүрі бұзылған жоқ арабтар еш уақытта дінінен айырылып қалып ә, билік атеистің қолына кеткен жоқ ал біздің кешегі дәстүріміз мына жақтан жәутеңдеп орысқа қарадық мына жақтан қоқанға қарадық шығыстан басқа дұшпандарымыздың жағдайы не болады деп алаңдап осының ортасында абылайлар ә, тағдырдың та, дерменіне түсті міне кешегі күні кешегі күні тіптен тәуелсіздік алған кезде ең мықты қазағың кім деп көрсеткенде бір ауыз қазақша білмейтін олжас ағамызды көрсеткен еді зиялылар ең мықты қазағымыз олжас сүлейменов деп кеше бір ауыз сөз қазақша білмесе де сол кезде Тоқтау әубәкіров ағамыз аспаннан ұшып келгенде қайран қазағым аспанға ұшты деп біз ә, алақанымызға салдық құдайға шүкір қазір жайлап жайлап ел болып келе жатырмыз бірақ бізге құдай төңкеріс бермесін бекболат аға себебі қазақтың басына қазір төңкеріс немесе қандай да бір абыр добыр азаматтық соғыс сияқты дүние келетін болса мен енді қазақтың ендігі тағдыры не болатыны туралы тіптен ойлауға қорқам. себебі ақпараттық жағдайда аға мына ганс рослинг деген немістің бір социологының керемет сөзі бар өзі адамзат баласын төрт нәрсе әсер етіп алға қарай сүйретіп жүреді дейді соның ең біріншісі оның биографиясы дейді қайдан шықтың тегің кім өзің кімсің дегендей екінші оның бір ә, уақытша ә, былайша айтқан кезде ескірген білімі болады дейді мектепте алған біліміміз қазір өмірде жүз пайыз қолдана алмайсың университетте алған біліміңді өмірде жүз пайыз қолдана алмайсың бір ескірген білімдеріміз бар багажымызда жатқан үшінші нәрсе не дейді үшінші нәрсе оның үм, ақпараттық ақпараттық биографиясы дейді адам қазіргі уақытта жаңа термин пайда болды аға ақпараттық биография сен қандай ақпаратпен қаруланып жатсың Ватсаптан саған не келіп жатыр инстаграмнан не оқып жатсың қай парақшаға тіркелгенсің қандай комментарийді сен кімді оқисың тіптен фейсбуктың өзі біздің немесе инстаграмның өзі сенің қалаған парақшаңды шығармайды өзі қалаған парақшаңызды алдыңыздан шығарып отырады жаңағы ә, социолог айтады төртінші нәрсе дейді адамды алға сүйреп отыратын әсер етуші фактор ол түйсік дейді да, түйсігі қазақ айтады ғой жүрегімді тыңдайын жүрегім бір бәлені сезіп тұр деп сол сияқты енді осы төрт фактордың ішіндегі адамның биографиясы адамның түйсігі адамның ескірген білімі соның ішінде медиа биография ең үлкен әсер етуші фактор екен қазіргі уақыттағы ең әсер етуші фактор мысалға мына немістердің өзі фашизмнің кезінде енді польшада білесің не деген жазалау пештері болды Үгі. адамдарды отпен азаптады аштықпен азаптады мұздай сумен азаптады сонда мынандай бір тәжірибе жасаған екен аға адамдарды жатқызып қойып қыздырылған темірді ке арқасына быж еткізіп басады екен таңба салады екен Үгі. сондай кезде арасынан біреуіне Су. жай ғана суық темірді әке басып алған кезде арқасы бір етіп күйіп қалған екен неге себебі ол қасындағы адамдардың күйіп жатқан ақпаратынан ол биологиялық дайындықта күтіп отырған ғой сол сияқты мына адамға құрисыңдар қазақ ел болмайсың қазақты түбіне осы мына билігі жетіп жатыр немесе қазақ деген осы біз осындай халықпыз біз, біз сатқынбыз біз деген оңбағанбыз деп сіңіре берсе шынында да біз оңбауымыз мүмкін өйткені ақпарат жан жақтан келеді өйткені міне мына жерде маған мыңдаған сұрақтар келеді Кешке әңгімеде сонда қазақ бұрын үштен бірге жетіп еді бір жылдағы үйленгендердің ажырасуы үштен бірге жеткен еді қазіргі уақытта екіден бірге жетті аға бұл ұлттық қасірет енді сол ажырасқандардың ә, негізгі себебін ашып түбіне үңілсең жанашмайған адамдардың артық ауыз сөзінен немесе дергезінде келіп бір нұрлы насихат айтып соларды түзетіп жібермегендіктен болған да солай иә yeah, себеп көп біреудің күйеуі казино ойнап кетті біреу ішіп кетті біреу ойнас жасап кетті біреу жаман сөз айтты көңілін қалдырды бірақ енді соның барлығының ар жағын қарасаң қағып сілкісе шешілетін мәселелер бар еді біреулер дұрыс келіп мейірімменен түзетсе солар түзеліп кетер еді бірақ өкінішке орай қазір түзететін емес бұзатын сөз көп қоғамда бұзатын сөз көп қараптан қарап отырып мысалға ә, мысалы теңгри newсті нұр kzті оқысаң мысықты біреу балконнан кішкентай бала лақтырып жіберіпті бір педофил ұсталыпты на жерде бір оңбаған қара ниетті әкесін бауыздап тастапты он жаңалық болса соның сегізі негатив а адам етпен сүйектен жаратылған ғой адам баласы ң амалының тұтқыны деп құранда айтылғандай біз не нәрсені естісек не нәрсені көрсек соның тұтқынын айналамыз да сол ә, салынған калькаменен ә, ары қарай ә, кете береміз міне осы жердегі енді аға ә, аяғы жақындап келе жатыр көрермендеріміздің өте көптеген сауалдарының негізгісі не істейміз бізге жетіп жатқан ақпарат бойынша дейді біз ә, бір бақытсыз елге айналып бара жатырмыз біз бір үлкен өзгеріс жасамасақ біз құл болатын ұрпағының ертеңінен үміт күте алмайтын елге айналып бара жатырмыз дейді осы жердегі аға ә, ақпараттың алар орны қандай біз өз өзімізді қалай сақтап қаламыз қалай үмітсіздік үмітсіздікке ұрынбай болашағымыздан бір ә, жақсылықтың нышанын қалай байқай аламыз алаға қалай ел болып қаламыз алдыға қарай қалай қадам басамыз не бізге билік жақпаса не көршіміз жақпаса не әйеліміз жақпаса не адам жақпаса қалай біз бір ә, сіз біздесіп өмір сүреміз мына өмірден берекемізді қалай табамыз осы жердегі ақпараттың орнын жайлы айтасыз ба өзі негізі біздің абайда ахмет байтұрсынов та бүкіл нәрсенің жауабын берген ғой бар нәрсенің барлығын сол зерделеп таразылап соның қадірін білсек көп нәрсеге жауап өзіміздің бабаларымызда адақ бар абай ә, ә, айтады ғой сыпыра пақыр пәле шақыр болдың ақыр тап тақыр дейді аса әз тұтуға сыйласуға қалмады жан бір татыр дейді Ұғ... әз ғазиз тұтуға сыйласуға ес сөздің кезір құрмет тұтуға құрмет тұтуға әз тұтуға сыйласуға қалмады жан бір татыр сыпыра пақыр пәле шақыр болдың ақыр тап тақыр шында да жаңа дұрыс айтады бүкіл нәрсе құрып қалды ей э, сен біз білесіз біз қандай біз қандай халық болғанбыз ыыы ана бай, алсайдың байы тағы да есіме түспей отыр мен баққа талассам да намысқа таласқан жерім жоқ дейтін сондай ұғымдар болған мысалы үшін ә, ііы өкпеге қисам да өлімге қиятын жерім жоқ деген біз сондай халық болғанбыз астындағы асын, жалғыз атын досына мінгізіп өзі өзінің мұқтаж болып отыр мұқтаж болып отыр сондай халық осы бір қасиеттің бәрінен біз қа, айырылып бара жатқанымызды түсінгеннен тыс түсі, сен досының емін іздеуге міндеттіміз негізі сосын біздің кейбір батырлықтарымыз деп отырмыз ғой батырлықтың ар жағында асқан бір қорқақтық жатыр қорқақтық ә, қорқақтық қорқақты, одан да бөлсек ертең бірде көп адам мойындаған нерсе айтамын енді қазір бұл билік кетеді деп ойлап отыр uh -huh. сөйтеді да келесі билік келгенмен өткендегі билікті мен жамандағанмын мен сынағам енді сен мені былай көтер көтермеле деген сияқты сондай нәрсе көкейінде сайлап тұр да өзінше ол кете ме кетпей оны алла біледі біріншіден кеткен күнде де келген адам алдындағы сатқынды ол ақылы болса кереметдей ма екі талай нәрсе бір жоқ жерден кенесары жоқ жерден махамбет болғысы келе берді елдің барлығы сөйтеді да оның батыр болып сынап жатқан ар жағында ертеңгі күннен қорқақтық ертеңгі күннен жағымпаздық жатыр <гулес> мәселе келгенде кеткенде адамында емес мәселе назарбаевта мәселе тоқаевмс кедес келген адамда емес сен бүгінгі күндегі өзіңнің азаматтық міндетіңді орында бүгінгі күнде сен малыңды бағып жатрсың ба малыңды жақсылап бақ ә, жаңағы ә, болтыңды жонып жатрсың ба болтыңды жөндеп жон кірпішіңді қалап жатсың ба түзу қала балаңа жақсы тәрбие бер қатыныңмен тату бол жаңағы құда құдандармен сыйлас осы арқылы сен қоғамның көсегесін көгертемі неғұрлым қоғам бірлікті болса неғұрлым бір біріне болса бауырмал болса соғұрлым мықты болады анау ә әйелі ә, мен күйеуі тату болса ә, балаларды жақсы қылып тәрбие береді сөйтіп мықты болған отбасы от, от, мықты жақсы отбасылардан құрылған жаңағы әулет мықты әулет болады жақсы әулеттерден құралған қауым мықты қауым болады мықты қауым мықты ұлт болады мықты ұлт мықты мемлекет болады яғни жекелеген адамнан басталады дейтін нәрсе оны адам баласы әр адам сезіну міндет осыны түсіндіру біздің міндетіміз кәсіп үйрен кәсіп үйрен тұрабай айтқан адал бол мал тап адам бол деп вот қуансаң қуан сен сен сол кезде дейді сен қуанатын нәрсең сол дейді әйтпесе бір ақпарат алды да аттысы шапты жаяуы қалыпты дейді қайырып сөз кім бұқсын й э, ей э, тұра тұрсаңдара жаңа шала ести салды да шапқылап алып жүр дейді аттысы шапты жаяуы қапты қайырып сөзді кім бұқсын іште дерт қалың ауыздан жалын бұрқытып көзден жас шықсын ә, күйдірген сөзді қояды ма екен жылатпай дейді ғой аай тура сол сияқты бір нәрсені іліп алады оған өзі сенгісі келеді сол кезде бір нәпсінің сайтаны ләззат алады сол ләззатпен тұрып көзің ана ей мен оны көрдім ғой олай емес жоқ сен қате көргенсің анау білемін анау бәленбай ананы алып жатқан адамы анандай ұлттың өкілі мен білемін ғой ей қайдан білесің мен көзіммен көрдім ананың қарындасы ол ананың руы мұнандай, сол қазақ жоқ деп дес бермейді мысалы дес бермеуің ар жағында өзіне жайлы өзінің нәпсісіне сайтанына қанағаттандыратын нәрсе келген кезде шындығыңды жауып қояды бекболат шешесін ұрып өлтіріпті деген ақпаратты өзіңізге айтып мойындатқысы келген адамдар болған жоқ иә неге ұрып өлтірдің дейді шешемен, мен шешеммен қарым қатынасымды беске біледі мысалы неге сен барып ана ғарифолла құрманғалитың үйіне терезесінен кіріп судың астынан нота ұрладың дейді ән ұрладың ән ұрладың дейді тағы немене Ә, жердің кезінде сен дауыс бердің ол кезде мен парламентте жоқпын және өте сауатсыз түрде жасалады жазылған жалалар сауатсыз түрде жабылып ә, жатады ал оған ә, аңғал қоғам кейде сенеді сен сенбейтін сенбейді әрине бірақ сене ме сенбей ме басқа ма ол сенің ұлтың ғой сен төбеңді ек екі қолыңды төбеңе қойып қойып бұл жерден бесіп кете алмайсың ғой кете алмайсың ақталғанша ақталасың кейде мынандай технология бар кім оправдываешься на половину виноваты деп қояды ақталғаның жартылай кінәлі болған адам кім ақталады кінәсі бар адам ақталады сөйтсіп саған бір боқты жаға салады сөйтесің сен жаңағы жерде ақталамын десең ақталу процесінде сенде сенің бұл жаңағы ақтығыңа күмән бар деген сияқты осындай нәрсе болады ана айтады ғой қонаққа мойканы шақырмаймын дейді неге шақырмайсың өткен жолы қасығым ұрлады дейді алтын қасығымды ей ұрлаған жоқ қасығың табылды ғой десе табылы табылды ғой бірақ мына жерде жректе сыз қаып қойды дейді а тура осы технология қазір жаппай біздің қоғамда кетіп жатыр жамандап тастайды жамандап тастайды сосын Олай бір адам жоқ кез келген адамды анау бір жерде біреуден ақша алдап кеткен мынау бір ана жерде оңбаған оның ә, ішінде бір мысалы үшін бір серке жоқ қысқасы айтайын деген ол жаңағы ыыы ә, мемлекетшілікті түсіне ме тіпті мұхтар ағамыз сияқты ақындар мысалы үшін да жүрегін қолына алған көңіл адам ғой ол кісі нағыз эмоцияда ақын адам шын мәнінде сона жүрегі жанып жүрегі ауырып жаны ашитын адам мен ол кісіні білемін кейбір нәрседе саяси сауаты жетпей қалатын шығар өзінің жалпы интеллектсі жетпей қалатын шығар бірақ жүрегінде күмән жоқ ұлтқа ұлт деп соққан жүрегінде сөйткен адамды көкөсеке теріс мінгізген кезде кейде аға мен бір нәрсеге таңғалам сөзіңізді бөлейін осы екі қазақ ұрысып жатса солардың отына май май құятын адам көп та солардың ара түсіп арасын жарастыратын адам жоқ мен өзім бір екі бір қазақтың ә, мықты адамдарыменен бір ортамызда келіспеушілік болып қалды енді ол әлеуметтік желде болсын өмірде болсын сосын соның достарына жақындарына сөз салдым е ана бауырыммен бір түсініспеушілік болды сен ортаға түсіп бізді жарастырып жібер бір шайға шақырасың ба деп сол жарастыруға жарамады ғой аға мен осыған қайран қалдым өйткені не үшін қазір мен әлеуметтік желіде белсендісің деп сұрақ қояды менің белсенділігімнің бір ақ себебі бар мен бұнымен ақша тауып жатқан жоқпын бұныменен ә, танымалдылығым ә, бұдан кең ұлғайып жатқан жоқ бірақ қазақ дұрыс сөз естігісі келеді қазақ бір көңілін тыныштандырғысы келетін отбасына береке әкелетін әңгіме естігісі келеді сондықтан да ғой бір жарым миллион адам маған инстаграмда тіркеліп отыр жүз мыңдаған адамдар yюtubта тіркеліп отыр адамдармен сл иә сол тіркелген сол ә, сенім артып отырған адамдардың адамдардың бір сенімін ақтау үшін боқтап жатса да жала жауып жатса да әлеуметтік желіде отыруға мұқтажбын міні ойлаймын қазақты жақсы көргенімнің белгісі сол шығар міндеттісің кім міндетті шығармын өйткені ол площадканы тастап кетсек сол орынды басатын адам менің артымда іркес тіркес тұрса мен өз шаруаммен кетер едім е ә, мына жақта менен кейін он адам тұр ғой осы мен айтқан сөзді айтатын деп қарасам сол мен айтқан сөзді айтатын он адам болмағандықтан жала жапса да жамандаса да ғайбаттап жатса да сол қазаққа бір пайдам тисе екен деп сол жолда жүруіміз керек болып тұр аға мен бір мысал айтайыншы аға осы жерде мысалға ақпарат дегеннің қазіргі уақытта қиындығы сондай жақсы нәрсенің бір жарнамасы жоқ мысалға кеше тіпте мына елдің бәрі әңгіме болып жатқан нұр отан партиясының өзі елу мың теңгеден енді қаншалаған отбасыларға ә, бір әлеуметтік корзинка таратты ғой енді соны іздеп көрсем өзі қанша адам алды екен десем аға бір жартымды сол нұр отанның ішінде ғана насихатталған ал мына жақта халық біліп отырған жоқ былай қарасаң жақсы нәрселер қоғамда жасалынып жатады бірақ неге екенін соның бір жақсы жұрттың жүрегі қуанатын ақпаратты жеткізуге тиіс адамдар жеткізбейді ал енді бір жерде бір бес жасар бала әнеу бір бесінші этаждан бір мысықты лақтырып жіберіпті өмірімізде ондай талай нәрсе болған шығар бірақ соны барлық сайт шығарды ана бір ғана мысықтың өлім құшқаны қазіргі уақытта қоғамдағы ең үлкен оқиға сияқты елдің бәрі білуге тиіс ал енді жасалынып жатқан сол сияқты мен бұрын ойлайтынмын шынында да осы талай зауыт ашылды осы талай зауыт жабылды бұл далаға кеткен ақша масқара деп ойлайтынмын жақында шынымен үңіліп ашып қарасам 30 аға, әсіресе әсіресе мына пандемия кезінде кризис кезінде енді индустриализация дейміз ғой енді өндірістің дамуы шынында да қазіргі кезде біздің бензиніміздің қымбаттамауына нанымыздың қымбаттамауына тікелей әсер етіп тұт процент сол беріп отыр иә yeah, отыз енді қазір осыны жөндеп қайдан ыза болмайсың осыны жөндеп халыққа түсіндіріп халыққа түсіндір деген ғайды кезд ол бір билікті жақтау мемлекетті бір жақтау деген мағына емес халық әбден бір түңіліп отырған кезде бір жарық бір туннельдің түбінен бір жарық берген мен қуандым аға себебі сол сол... ана заводтар қазіргі уақытта мына базар жабылды шағын ә, кәсіпкерлік ә, тоқтап тұр орта бизнестердің барлығы пайда келмей жатыр бірақ үлкен үлкен зауыттарымыз әлгі алғашқы бес жылдық кейінгі бес жылдықта бәріміз жабыла жамандаған ә, өндіріс еді ғой сол міне солар қазір жыртығымызды жамап тұр екен мен баяғыда әсет исекешов сөйлеп жатқан кезде бұлар сол жылы жауып бір отчет беріп жатқандай көрінеді мына жерде планшет бірдеңесі жабылып қалды сөйтсек ақпараттың әсерінен аға ақпараттың әсерінен бір екі үш завод жабылуы мүмкін бірақ мына жақтағы жүздеген жақсы шаруалар жүрмей жатқан сияқты көрінгін міне елдің ыза болатыны осы екен ғой аға бір мысал айтайыншы осыны аға ой қоссаңыз болады мына сырдың бойында дейміз әсіресе мына оңтүстік өңірінде ту ұстаған еліне тұтқа болған бұқарбай деген батыр өткен екен мен сол кісінің басынан өткен оқиғаны мына алмас алматовтардан сырдың бойындағы біздің мықты ағаларымыздан естіп осы ұйықтап жатсам оянып кететіндей бір оқиға болды осы менің өмірімде сол бұқарбай батыр ту көтерген екен әскерде жүргенде ту ұстап жүрген сөйтіп күндердің күні бір үлкен қалмақтармен соғыс болған кезде астындағы атына оқ тиеді ғой ту ұстаған бұқарбай батырдың астындағы атына оқ тиеді оқ түйген кезде енді нестерін білмей тұрған кезде меңлі деген жас батыр келіп қалады бұл оқиға бұқарбай батырдың қартайған кезінде елдің аузына тарайды сонда бұхарбайдан сұраған екен сіз осы осынша жасқа келдіңіз өзіңізден асқан батыр көрдіңіз ба көрдім дейді ғой кім дегенде меңлі деген батыр дейді ей біз Ө, сіздің аузыңыздан жастарға айтып жүрейік ол не оқиға деген кезде бұл айтады үлкен жаумен шайқасып жатқанда астымдағы атыма оқ тиді мен ту ұстап жүр едім дейді сол кезде жас батыр екен сол кезде меңлі деген батыр қасыма келді да атынан түсіп ей бұхарбай батыр атқа отырыңыз шабыңыз деп айтты дейді ей сен жаудың ортасында өмірің қауіпке кетіп сен қаласың ба дегенде бүйтіп айтты дейді мен өлсем қатын бір жылайды деп айтты дейді ал сіз өлсеңіз ту деп айтты ту құласа ел жылайды деп айтты дейді шабыңыз деп содан мен ойлануға шамам келген жоқ сөзіне тоқтадым да жаңағы астындағы атын берген меңлі батырдың атына мініп шаба жөнелдім қырдың үстіне шығып артыма қарасам меңліні жау басып қалыпты дейді бірақ күндердің күні өтті меңлі жараланыпты бірақ аман қапты елге қосылды дейді сол кезде меңлінің дейді өзінің өмірін артында қаптап келе жатқан жауға тастап дейді елдің туы құламасын мемлекеттің еңсесі түспесін есігі қиратылмасын деген нәрсесі міне менен артық батыр сол меңлі деп айтты дейді аға осындай батырлық керек емес бі қазір бізге жарайды ә, мысалға мен мынандай нәрсені көп байқап жатырмын және оны аузымды толтырып та айтқым келеді неше түрлі шиномник бар неше түрлі билікте опасыз да сатқын да ұсталып жемқорлықпен жеп қойып та елге қиянат жасап жатқанда адам бар бірақ біз осыны бір мөлшері мен шекарасын сақтамасақ бағанағы айтқандай төңкеріс басқа жағдайлар болып мемлекетімізден де тәуелсіздігімізден де айырылып қалу қаупін бәрі айтып жатыр өйткені әлем аға бұрынғыдай емес әлем тапырақ болып араласып кеткен оның ішінде қазақстан анау әлі ә, көштің артында келе жатырмыз өкінішке орай иә мысалға сонда мына жағдай осы бір асыл арнаны ашу үшін бағана қаншама шенеуніктен көрген теперішімізді айттық бірақ соларға сабыр қылу керек болды не үшін бұл халыққа керек шаруа ғой жарайды мұхаммеджанды боқтасын ұрыссын жала жапсын бірақ біз мына әлеуметтік желідегі ә, рухани жұмыстарымызды жүргізу керек болды не үшін жарайды мен таяқ жей берейін мені боқтай берсін бірақ елге пайдалы жұмыс тоқтамасын мысалға соңғы кезде мынандай үрдіс пайда болды өзінің жұмыс жасап жатқан министрлігінде ұлттық бір кен... ұлттық бір компаниясында бастығымен ұрысып қалады да былай шығады да әлеуметтік желіге отырып алып елді де мемлекетті де бәрін бір отқа итеріп өзі бір шындықтың жағында өзі бір батыр өзі ғана бір әділет сүйгіш сияқты көрсетеді осыдан бір келіп кететін қандай қатер қауіп бар аға немесе бұл бір тексіздік па бұл бір ә, тәрбиесіздік па осы не нәрсееаса өлеңі болатын май шелпектен айырсаң шыға келеді майлап дейтін сол сияқты бір бұқарбай сияқты а, мейлі сияқты батырлық қылмай ақ қойсын бірақ ә, менің қалтама түсетін тиын кемісе де ә, елге болса екен деген ойдан гөрі да өзінің қалтасына түсетін жаңағы ә, материалдық байлықты елдің мүддесін жоғары қой, сол ғой сатқындық негізі ә... А бұндай нәрсе аз емес қой негізі көп әрбір нәрседе әрбір қадамымызда біз жиі көреміз осы біздің аға баяғы бір ә, талай осы көтерілістер өтті талай майда шүйде жеңілістер өтті тарихта иә былай қарасаң сол кезден бір санамызға сіңіп қалған қорқыныш сатқындық әлі күнге дейін біз алмай келе жатырмыз бай осыны бір түсіндіріп айта аласыз қарашы енді патшалық россияның кезінде бір біраз көтерілістер болды сол тарихшылардың айтуы бойынша көптеген көтерілістер негізі патшалық россияның ресейдің россияны, ә, спец службасы арнайы қызметтерін қызметтегі адамдардың түрткілеуімен болған татардың тіл басқа арқылы сөйткенде көтеріліске шығартқан қазақтар әдейі қолына жаңағы шиті мылтық дайындығы жоқ қазақтар шоқ бар айыр күректі алып алып жаңағы жерде атқа мініп бес жүз адам ана кімдед жбек жазады ғой он алтыншы жылы көзе сөйті шыққан кезде мына жаққа регулярный армия қойып қояды да зеңбіректе пушканы қойып қояды қырдың басына сөйтеді да шауып бара жатқан жаңағы мың адам болады ма бес жүз адам болады ма алдынан бір оқ тастайды артынан бір оқ төрт жағынан төрт оқ тастайды да ішіндегі не деген жаңағ жаңағы снайперлер негізі бастаушы аты адам атып атып түсіреді сосын сол көтерілісті басқан кезде ана ауыр сөз айтады көтерілісті басқан кезде ең құрғанда сос киіммен емес акселевант дейді ғой кей. парадный киім парадный киіммен акселевантпен шығады да қылышпен шығып көтерілісшілерді енді бетін бір қайтарды ғой оқпен сөйтті де рухын ақырына дейін сындыр жараланып жатқаны көзіне қылыш тығып алды бір жерін кесіп алды қарын жарып жіберді қарын жарып жіберген кезде адам өлмейді ғой көгерт жарылған кезде ішек қарына, ұна, құмға бүйтіп аунап жатыр құлағын кесіп алды тағы да осындай осындай нәрселермен адам үрейін алады, сағын сындыратын нәрселерді нетеді енді осы нәрсені адам қиналып жатқан кезде жаңағыдай кім бұны тұрсын сен ы анау анау болды мынау мынау анауды бір біріне көрсете береді оны жек көргендіктен емес адам жаны қиналып жатқан кезде бір сәтті азапты бастан кеспес үшін кез келген нәрсені істей салатын еді дейді кейін осыны аяусыз түрде айуандықпен жаңа жерде үлкен көтерілістер басылған кезде енді сол көтеріліс сол бір қырғынды көрген адамдар орыстың ақселеван жаңағы әскери киімідегі адамды көрсе қол аяқ ұстамай қорқыныштан сәжде қылатын жағдайға жететін дәрежеге жеткізген үрейді сіңіріп жіберген ұрпағын жеті атасына кейде үрейді сіңіріп жіберген қорқытып жүрген ана ғұмар қараштың жазатын бар ғой бір қақол келеді бүкіл ауылды сабаған кезде бір еркеі басын көтеруге жарамайды дегенде оның алдында осындай шаруалар болған саяси технологиялық осындай шаруалар болған бұл арнайы түрде істелген осы үрей осы нәрсе құлдық сананы тереңдете түскен ә... түсіндіңіз бе ал енді кейбір мына жердегі біздің оңтүстіктегі ағайындар өзбек ағайындар бүйтіп бетпе бет қарсы шықпаған мысалы келеді ешкіні етін шөлдетіп тұрып ешкі майлы семіз ешкні етін жегізеді жегізеді мұздай суды құдықтан әкеліп ішкізе салып сөйтіп ішін өл... қатырып өлтірген қатыр болмесе бір жарым у бере салып өлтірген ал былай келсенда ләпбайдақсы деп алдында тұрған ешқашан бүйтіп болса да онымен күресу мүмкін емес ол регулярный империяның армиясымен жай жердегі армия ол соғысуға жарамайтынын білгендіктен де ол ақылмен күрескен ішін сақтаған дәстүрін сақтаған махаллалық жаңағы қарым қатынастардың бәріне тастай берік болғанда сонымен халқын сақтап біршама бізге қарағанда құлтық санасын жаңағы қатты сіңірмеген ал бізде андай эмоциямен лап етіп шыққан кезде қатты таяқ жеген кезде ол паника қорқыныш үрейге айналып кеткен кезде құлтық анағұрлым ана бізде терең болып кеткен себептер бар енді сол нәрсе жоқ емес қой кім yeah. тап осындай емес құдай бетін аулақ қылсын әрине аузыңа сыйған сөзді айта беру шарт емес кейбір нәрсені бағамдап алу керек сен кім екеніңді білуің керек ең басты нәрсе осы берекелі тәуелсіз қазақстан дейтін мемлекетті келесі буынға жақсылап тұрып табыстауымыз керек мемлекеттілігін бұзып алмай табыстауымыз керек мынау шегенделген шекараң бар қалыптасқан мемлекеттік азды көпті жүйең бар иә yeah, ішінде кемістігі толып жатыр иә yeah, жемқорлық бар адамдардың сана сәл жетіліп үлгерген жоқ ішінде түкке жарамайтын осы бар ғой былай екі адам басын қоса алмайтын адамдар кейде қолына тізгін беріп қойған олақтығымыз жоқ емес бар ішінде шіріп жатқан дүниелер көп ақ бірақ қалай дегенмен мемлекеттік жүйе бар ғой енді осыдан айылық айырылып қалсаң елдіктен айырыламыз айырылсаң оны қайтадан жасау қайтадан жасау мүмкін болмай қалады өйткені шығысыңда кім отырған білесің батысыңда кім солтүстік батысыңда кім отырған білесің мұхиттың ар жағында бүкіл әлемге әмірін жүзіп отқан мемлекеттің бар екенін білесің көп жағдайда тағдырың сен ішкі бірлігің болмаса сырттан шешіледі сенің жағдайың сырт ана кімнің ы ә, кімнің ә, жұмеке нәжімедетовтің өлеңі бар барба бана, ә, асн қысқаша айтып өтейін ана бір баладан сұрайды тышқанның жасы қанша деп сонда айтады д мысықтан сұра мысықтың аппетиті біледі дейді мысықтың белсенділігі шешеді сөйтеді де саясатты айналдырып әлып кіреді да өлеңің соңында жұмекен жазады мысық тәбет мысық табан мысық тілеу саясат дейді сол сияқты тура сол сияқты біз кейбір нәрсені ойлап жатырмыз көбі нәрсе бізге сырттан таңылады сырттан шешіледі қазақстанда көп жағдайдың 80 тоқсан сыртқа байланысты екенін білгенде білге біліп отырғаннан кейін ішкі мықтылығын қазақтың өзінің тұтастығы қазақтың өзінің ауыз бірлігі болмаса қазақ абай айтпақшы бірінді қазақ бірің дос болмаса осы істеп жатқан нәрсенің бәрі бос тәуелсіздігіміз адыра қалады сондықтан да мына ә, мысалы үшін мені мана қазақ жек көреді сені мына қазақ жек көреді дегенде и ол сенің қанша жек көрсең сен қазақтың мұхаммеджанысың сен қанша ананы анаған ренжітсең де ол қазақтың ә, мысалы үшін қазақтың серігі қазақтың бақытжаны қазақтың жайсаңы деген сияқты аға өзі президент дегеннің өзі бір абсолюттік биліктің егесі емес қой мысалға бүкіл қазіргі уақытта мәселені шешетін тіптен мына искусственный интеллекті дейміз ғой енді мына әсіресе әлеуметтік желі ақпарат технологияның күштілігі сондай бұрындары бір мемлекетке ықпалын жүргізу үшін оның патшасын сатып алып немесе жаулап сол жерге патша қойып ә, басқаратын қазіргі уақытта сенің өкіметіңмен де билігіңмен де санасып жатқан жоқ қолыңа әлеуметтік желіні беріп қойды немесе мәдени ә, мәдени бір ә, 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 үрдістерді жіберіп қойды киносын жіберіп қойды сол киносы арқылы ә, сені басқарып отыр ә, әлеуметтік желі hатсапта келген ә, көзқарас арқылы сені басқарып отыр сені тіптен ә, басқарып отырған билігіңмен ортаңды быт шытын шығарып отыр қазіргі уақытта ел басқару қандай қиын аға қазіргі уақытта мемлекет басқару деген басың екі қолыңды төбеңе қойып қашып кететін жағдай ғой егер былай әлемдік жағдайды қарасақ мысалы үшін да бұрындары айдаладағы мысалға анау мұхиттың ар жағындағы менен азиядағы адамның ортасында еш байланыс жоқ еді қазір әлгі азиядағы жағдайға да мұхиттың ар жағындағы жағдайға да технология арқылы үлкен жұмыс жасалы жаңа айтып отырмыз ғой ана ә, ұлттық қауіпсіздігімізді басқарып отырған ә, масимов кәрім ағамыздың жазған кітабын мен оқып шықтым жақында келешектің әміршісі кім деген кітап шықты қарасам ішінде әлемдік деңгейдегі тұлғалардың көзқарастары жазылған екен сол жерде былай дейді енді аз уақыттан кейін жасанды интеллекті біз толық мойындап ол бізді қоғамның барлық саласында басқаратын болады дейді әйеліңді досыңды бәрін жасап аласың сені ішінде сырласатын әйелің де сол жасанды интеллекті болады сенің досың да құдаң да көршің де жасанды интеллекті былайша айтқанда сен құдаңды іздемейсің жарыңмен сырласпайсың балаңды тәрбиелемейсің жасанды интеллекті сені басқарып өз билігін жүргізетін келешектің әміршісі сол деп былайша айтқанда енді жауапсыз сөйлемейтін адамдар осы дүниені айтып отыр сондықтан ойлаймын қазір ызаға берілетін ашуланатын біреуді жек көретін уақыт емес аға керісінше әркім өзінің ішкі иман таразысына еге болып құдайымен қарым қатынасын дұрыстап өзінен туған баланың тағдырына алаңдап өзін сүйген жарының қасқабағына қарап өзін дүниеге әкелген әке шешесінің көзі кетіп қалғанынша қадір қасиетін біліп ақ батасын алуға талпынатын уақыт сияқты себебі біз қазір билікпен алысып немесе сыртқы саясатпен алысып жатқан кезде мынау әлемдік технология біздің жүрегімізге дейін ішкі дүниемізге дейін үйімізге дейін кіріп жасайтын іріткісін жасап үгітіп таптап табанының астына салып алған жағдайды көзіміз көріп отыр аға сондықтан енді аға мінекей бүгін бізді алтын уақытыңызды бөліп құрметтеп келіп біздің көрермендеріміздің қойған сауалдарына жауап бергеніңіз үшін сізге алла разы болсын өзіңізге өміріңізге денсаулығыңызға ә, күш қуат береке тілейміз ә, енді барынша шынайы ә, біздің сүйікті көрермендерімізбенен әңгімелесуге тырыстық деп ойлаймын себебі ә, сөзіміздің басында айтып өткеніміздей мына пандемия індет бізді қанша тәубемізге келтіріп ә, өмірге қоғамға айналамызға жаңаша қарауға тура келіп жатыр Ә, сондықтан қанша кейбір сөздеріміз мына ақпараттың ыңғайына ә, кейбір кісілердің көңіліне келмесе де біздің шындығымыз біздің айтар ақиқатымыз осы бұған алып қосар сөзіміз жоқ кеше де осы сөзді айтқанбыз аға бүгін де осы сөзді айтамыз алла бұйыртып өмір жетсе ертең де айтатын сөзіміз осы біздің қазіргі ең ұлы бақытымыз құдайдың құлы болғандығымыз осы қазақ деген ұлттың бір перзенті болғанымыз бі болса сол бақытты ғұмыр кешкізетін тұғырымыз ол мемлекетіміз мемлекетіміз баянды болсын қазақияның көк туы қияметке дейін ә, желбірей берсін және сол көк тудың астында ә, атам қазақтың қарагөз қандастарымыз ынтымақ бірлікте еңбек қорлықта, ғылым білімнің үстінде өркениеттің үстінде өмір кеше берсін аға алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге үлкен рахмет ә, және көрермендеріміздің атынан мына әлеуметтік желіде инстаграмда ютубтағы миллиондаған көрермендеріміздің атынан сізге отбасыңызға Рахметші. бақыт береке жақсылық тілейміз құрметті көрермендер мінекей індеттен кейін пандемиядан кейін алдарыңызға алғаш рет шығып отырмыз алдағы уақытта тағы да осы сұхбаттарымызды кешкі әңгімелерімізді жалғастырамыз асыл мен бірге болайық кешкі әңгімеде бірге болайық еліміз аман жұртымыз тыныш болсын ассалаумағалейкум алланың амандығында болыңыздар